новорожденный кішкентай балалармен жұмыс жасап жүргенімізге уже 3-ші жыл. Енелерге, біреулерге ұстатып қоймаңыздар. Чудо негізінде. Бірақ ол жерде аналардың сауаттылығын ашу мақсатында. Қасынан біреу жүгіріп өтсе, қасына біреу жақындаса бақырып жылайды дейді. Дәретін сезінбейтін балалар бар, сигнал келмейтін. Мойнын көтеріп Москва көрсету керек деген мамандар бар да. Мен картошкаға араластырып блендермен даже оны былай сұйық қылып берсем де ол ет араластырып жіберсем сразу түкіріп тастайды дейді. Баршаңызға сәлем. Қалайсыздар? Бүгінгі бір баланың, бір ананың, бір маманның өмірін өзгертетін подкастқа қош келдіңіздер. Мен Гүлсара Ниязқызы, логопед дефектолог. Бүгін сіздерге пайдалы болатын подкасттың жүргізушісімін. Және бүгін мен сіздерге пайдалы, қазіргі таңдағы ең сұранысқа ие маманды шақырдым. Және бүгінгі подкастты соңына дейін көріңіздер, себебі сіздерге біздер бүгін баламен жұмыс жасаудың нақты жоспарларын, нақты маршрутын, нақты методикаларын, әдістерін беретін боламыз. Сол себепті дайын болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Мөлдір Аманқызы, дәрігер, моторлы онтогенез маманы. Менің өзіме де бұл маман қажет, себебі мен қазір көптеген балалармен жұмыс жасаймын, және моторлы онтогенез мен үшін үлкен рөл атқарады. Мөлдір ханым, қош келдіңіз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Өмірде өте әдемі екенсіз. Рахмет. 3 баланың анасы деп мүлдем айтуға келмейді, өте жас көрінеді. Және Мөлдір ханымның бүгін бізбен бөлісері көп деп ойлаймын, себебі көкейімде сұрақ толып тұр сізге. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Шымкент қаласының тумасымын. Қазіргі таңда осы массаж саласында, балалардың моторлы даму саласында, жалпы новорожденный кішкентай балалармен жұмыс жасап жүргенімізге уже 3-ші жыл. Неге мен қысқа екендігін айтуға қорықпаймын, өйткені мен бұл жұмысты жаңадан бастаған кезде опытыңыз қанша жыл деп сұрайды. Ол көбісіне үлкен жыл опыт, прям үлкен күшті нәрсе сияқты көрінеді ғой. И мен сразу жұмыс бастағаныма 1 жыл болды деген кезде, ладно деп келмей қоятын көбісі. Но бірақ 3 жыл десе де менің 3 жылдың ішінде ауыз толтырып айтатындай Аллаға шүкір нәтижелері өте көп. Сол себепті мен керісінше мақтанып айтамын. 3-ақ жыл, андай прям мықты результаттарым бар деп ше. Потому что до этого, мысалы, жаңағыдай ауыр диагноздармен балалардың, синдром Дауна деген сияқты, өзіңіз де білесіз ғой, өте слабый балалар болады. Вот олардың 2 жасқа жетпей, 1,5 жасында, 2 жасында жүріп кету дегені, это чудо негізінде. Но Аллаға шүкір, осы қазір моторлы онтогенездің несімен, көмегімен, осы саланы меңгеру арқылы, осы салада жұмыс жасау арқылы сондай балалармен жұмыс жасап жүрміз. Сол себепті бұл салада небәрі 3-ақ жыл менің опытым, өзім дәрігермін. Дәрігер саласында оқып жатқан кезде мені негізі әкем жаңағыдай, мен өзім мұғалім болғым келген адаммын. Қатты мұғалім болғым келген. Мен дәрігер мұғалім болам, сабақ үйретем деп мектепке барып А, Б деген әріптерді үйреніп келеміз ғой. Сол алфавит үйренген уақытымнан бүкіл көрші бала-шағалардың бәрін жинап алып, былай жерге сызып әріп үйрететін болғанмын ғой. Мынау А дыбысы, ол дауысты, Б деген сияқты. И тут бүкіл көршілерім, мысалы мені көрсе қазір Мөлдір А дауысты, дауыссыз деп сөйтіп мазақтайды. То есть үйрету, бөлісу, жеткізу деген нәрсе андай с детства болғанда менде кішкентайымнан сол нәрсеге қатты қызыққанмын. Аллахтың әкелгені ғой енді, солай мысалы медуниверге түстім, бірақ ол мен үшін бір керемет база. Егерде базалық анатомияны, физиологияны, патологиялық анатомияларды мен білмесем, мен дәл осы істеп жүрген нәрсемді мықты істей алмайтын едім. Сол себепті әкеме үлкен алғысымды білдірем. Бірақ универде оқып жүргеннің өзінде мен смело айтатындығым, мен дәрігер болмаймын. И бәрі айтады да, Мөлдір, ты че гонишь? Қалай сен дәрігер болмайсың, сен оқыватсың ғой? Фармакология деген сабақтар бар ғой. Өте қиын сабақтар, дәрілердің атын жаттау керек. Мен айтамын, нет, мен адамды дәрімен емдемеймін, точно. Адам емдеймін, бірақ дәрімен емдемеймін. Маған дәрілер жаттаудың керегі жоқ деп, прям смело жаттамаған ғой, ешқандай дәрілердің аттарын. До сих пор білмеймін негізі ол нәрселерді ше. И бітіргеннен кейін, вот осылай өзімнің қызымда проблема болды. Бірінші қызымда негізі үлкен проблема болған жоқ. Оған просто массаж, анау-мынау. Но массажист біз білмейміз ғой, енді бірінші балада всегда білмейді. Это сіз қазір мен бақытсыз деп ойлаймын, өйткені баланы жылатпай жасау керек, өйту керек, бүйту керек деген нәрсені білесіз. Мен мысалы ол нәрсені білген жоқпын. Когда массажист келіп, баламды шыңғыртып жасаватқан кезде мен спокойно қарап отыратын тұғым. Шыдашы қызым, кішкене деген сияқты да. И маған ол нормально болды. Оның салдарын мен қызым өскен кезде көрдім.
жаңағыдай просто қасына ешкімді жақындатпайды. Болады ғой. Даже садикке барған кезде 3,5 жасында балабақшаға бардық. Апайлары звондайтын, мүлдем түсінбей жатырмыз. Қасынан біреу жүгіріп өтсе, қасына біреу жақындаса, бақырып жылайды дейді да. Вот мынау қалып кеткен ғой, оны жылатып, массаж жасаған бәрі қалып кеткен да балада. И просто өзіміз құшақтап сүйейік десек, резко андай қорқып қалған. И тек қана инабат, сүйсем бола ма бір рет деп әрең көндіріп алып сүйетін тұғымыз, әрең құшақтайтын тұғымыз, прям андай істетпейтін, жақындатпайтын. Өзім массаж саласына келіп, сосын барып қызыммен массаж жасап, массаж жасау барысында жаңағыдай, как бы терапия дейді ғой, солай жасадым ғой өзім. Қызыммен сөйлесіп отырамын, массажын жасаймын, и айтамын, қызым, егер де қазір мен саған істеп жатырмын, ауырса, сен просто ауырды деп айт, мен тоқтатамын. Ұнамаса, ұнамады деп айт, мен ол жерге жасамаймын. Вот солай ол қыздағы жаңағы страхты кетірдік. Ол мендегі бірінші проблема болды, массаж саласына келудегі. Сосын кейін екінші проблема өзімнің екінші қызым. Ода бізде дисплазия болды. Менің больная тема. Всегда айтам, дисплазиясы бар мамашаларға тек қана медицинский образованиясы бар адамға барып тексеріліңіздер деп ше. Өйткені шынымен медобразованиясы жоқ, уже тек қана массаж саласын бизнеске айналдырып алған көп адамдар бар да. И ол кісілер 5-6 курс массажбен дисплазияны емдеп жіберем. Ананы істемей-ақ деген сияқты. Сондайларға ұрынған мен өзім лично. Сондайларға барып, шинасыз-ақ, ештеңе кимей-ақ дисплазияны емдейміз деп 6 курс массаж алсам да, қызымның дисплазиясы кеткен жоқ. Қазіргі таңда бір аяғынан қысқа, мысалы. И мен оны білем да уже. Ертең өскен кезде ода коксартроз болатынын, ақсап, операцияға түсу керек болатын бәрін ішім біліп тұрғаннан кейін маған ол больно тема, өте ауыр тема. Сол үшін мен андай айтсам болады. Жай айта алмаймын дейсіз ғой. Иә. И андай бойымда негізі спасательский қабілет өте жоғары да. Сол сторона өте жоғары, поэтому осы салаға мен кіріп кеттім деп ойлаймын басымен ше. Кезінде енді жұмыс бастап жүрген кезде бала шағама басқаларға қарауға шамам келмей қалған. Прям как будто я всех спасаю. Прям күніне 10 баладан қабылдап, масқара. И бір балаға массаж сияқты бір 20 минут құртпайсың ғой. Бір балаға 1 сағат құртасың. Таңғы сағат 9-дан кешкі 5-6-ға дейін бала қабылдап, тамақ ішуді ұмытып, кәдімгідей сілекпем шыққан кездер болған. Это сейчас мен жаңағыдай кішкене жеңілдетіп, әйтеуір адамдарды оқытып, соларға бөліп берем да. И екінші қызымда менде андай элементарный проблемалар болды. Бірінші жаққа қарамайды, бір жаққа ғана аунайды, бір қолын ғана аузына салады. И маған сол кезде медобразованиясы жоқ массажист келетін неге. Мен білемін енді оның медобразованиясы жоқ екенін. Бірақ енді басқа маман болмады. Көргенім сол болды, шақырдым. И сұраймын, неге бұл бір қолын ғана сұрады? И ол айтады да, нормально, балалардың бәрі сөйтеді ғой, үйреніп кетеді сосын кейін. И мен осылай ойланамын да, қойш, неужели мынаның ответі жоқ? И айтамын мысалға, тек қана бір жағына көп қарайды, мына жаққа қарай никак қарата алмай жатырмын. Неге десем, тоже іште жатқан кезде сөйтіп қалған ғой, и нормально кетеді, уайымдама дейді да. Түсінбеймін. Егер де мен ойлаймын, қазір көп аналар осы массаждың бір волшебный чудосына ғана сенеді ғой. Уже былайша айтқанда сендіріп тастағанбыз ғой уже. Маркетинговый ходтармен массаж это чудо. Якобы баланың иммунитетін көтереді, өйтеді, сөйтеді, бүйтеді, полностью бәрін тек қана массаж істейтін сияқты мамашылар сенеді. А тут менде медобразование бар ғой. Мен ойланам, қой, неужели менің қызым бір жаққа қарай аунай алмайды да? Неге ол? Оның бірдеңесі болу керек қой. И ол еңбектеген кезде өрмекші сияқты еңбектейтін, бір аяғын көтеріп. Бір аяғын тіземен басады, бір аяғын настапқа басады, көтеріліп алып еңбектейді. Инстаграмда жүрді ғой сол видео, білесіз ба? Кім салды, соны өркен салды, кажется, сол салды ғой. Бір секіріп иттер сияқты жүгіріп еңбектейтін баланы. И ол по идее патология. Ар жақ бөлмеден бүйтіп келе жатырған ба? Иә, ол по идее патология. И мен балам, қызым солай еңбектеді. Тоже массажистен сұраймын, неге бұл бұлай еңбектейді? И ол айтады, бала сөйтіп жүріп кетеді, уайымдама деп ше. Сол нәрселерге менің бірінші қарным ашады. Кәдімгідей түсінбеймін, неге бұл? Неліктен? Неужели осы менің элементарный сұрағыма жауап жоқ осы сала бойынша деп ше. И бастадым бүкіл Қазақстанның массажистерін. Барлығын қарайым. И везде баланы шыңғыртып былай айналдырып атқан, былай лақтырып атқан, бірдеңе істеп атқан, әйтеуір ананы мынаны оқытып атқандар. Сонымен болады ғой андай сезім.
раз ешкім бұл нәрсені айтпайды екен, мен айтам деп ше. Мен айтам, мен жеткізем. Когда мен именно осы антогенезді оқып шыққан кезде жаман адамдар күлген үстімнен. Шынымен сен бізге баламызды қалай ұстау керек екенін үйретесің ба? Өзің соншама қанша бала тудың, анау мынау деген сияқты ше, мысалы. Мен қатты жүрдім, Аллаға шүкір, қазір 3-ші жыл ғой енді. Уже менің шәкірттерім, мен оқытқан аналар, олар білет, олар уже былай массажистерді былайша айтқан кезде маңдайларынан шеті жүріп таңдайды. Білетінін, білмейтінін, моторный антогенезді білетін маманды ғана таңдайды да. И просто так баланы шыңғыртатын, әшейін келіп 15 минутта, 10 минутта массаж жасап кететін мамандарға уже бармайды. Бұл менің бірінші жетістігім деп ойлаймын, себебі бұл салаға келген кезде бәрінің аузы ашылып, даже невропатологтардың өзі. Менде осы тетрапаразбен бала болды ғой. Сол кезде тетрапарез это полностью екі қол, екі аяғы әлсіз. Уже невропатолог мамасына осылай айтады: жаным, үмітіңді үзе бер, бала просто паралич болады. Потому что ишемия болған туылғаннан кейін полный и поздний восстановительный период, восстановление өте жай жүріп жатыр. Мозг уже артқа кетіп жатыр депші. Мамасы бізге келді, ешқандай диагноз айтқан жоқ. Көбінесе енді айтпайды ғой аналар, бөліскісі келмейді. Но мамасынан көресің, замкнутая, сөйлемейді, не істемейді. Солай 2 курс қана жұмыс жасадық біз ол баламен. 2 курста уже балада мүлдем басқаша өзгерді ғой. И тут жаңағы кісі әдейі бұрынғы массаж несіне невропатологқа қайтадан алып барады баланы. Еңбектеп жатқан баланы қайтадан алып барады, қаратады, көрсетеді. И невропатолог в шоке. Қайда барып не істедің деп айтады да. Осындай моторный специалистке жасаттық. И ол осыдан 1 жыл бұрынғы история. Осыдан 1 жыл бұрын даже невропатологтар ондай диагноз қоймайтын. ЗМР деген, сіздер мысалы ЗПР, ЗРР емдейсіздер ғой. А вот ЗМР деген нәрсені мен естімедім никогда еш жерден. А қазір невропатологтар ЗМР дегенді қояды. И сөйтеді, специально моторный антагонез деген нәрсені білетін маманға барыңызшы деп жібереді. Задержка моторного развития. Я. Задержка моторного развития, то есть баланың моторлы дамуы кешігіп жатыр деген сөз. Мотор деген не нәрсе деп көбісі сұрайды да. Бұл баланың поэтапный дамуы ғой енді. Сол кешігіп жатыр деген диагноз қояды, солай жібереді. Бұл шынымен де менің үлкен бір жетістігім деп ойлаймын. Қазақстанда қазақша мамандарды да, мамаларды да уже баланың первую очередь моторный развитиесіне қарауымыз керек деген түсінікті 3 жылда уже қалыптастырып жатырмыз. Мен өте қуаныштымын. Сол үшін де шақырдым жалпы бүгін, себебі ата-аналар, мамандар антогенез деген дүниені прям жаттап алыңыздаршы. Бүгін соны қатты күшті қылып ашамыз, себебі сол моторлы жалпы антогенезден сіздер балаңыздың қай этапта тұрғанын, оны ары қарай қалай алып кету керектігін, онымен қалай жұмыс жасау керектігін бүгін білетін боласыздар. Жақсы, енді Мөлдір ханым, жаңа сіз барлығын айтып жатырған кезде мен өзімнің қызымды елестетіп отырмын. Себебі енді біздерде әртүрлі бұзылыстағы балалармен, диагноздармен жұмыс жасағасын, біздер баланы ерте жастан дамыту деген нәрсеге мен өзім өте қатты көңіл бөлемін. Және соған көңіл бөлсін деген мақсатта да бүгінгі подкастты жасап отырмыз. Менің қызым қазір почти 4 ай деп айтсақ болады. 3 ай, бір 24-25 күн болды. Ол қазір бір жаққа аунайды, екінші жаққа аунағысы келеді, бірақ әлі толық аунап кетуге не получается. Қолынан келмей жатыр, бірақ жаңағы носкилердің аяғын көтеріп шешіп тастайды. Енді былай басталды енді ол. Мен өзім күлем, қызыма қарап күлкілі ғой, баланың дамып жатқаны. Қызық былай қарайды да, қолын изучать етеді, қолын зерттейді. Сосын мен қызыма айтамын, бұл сен қолың, сен 2 қолың бар деп. Қызық. Енді былай айтыңызшы, антогенездің не екенін және оның кезеңдерін қазір басынан бастап айтып беріңізші. Оны жатырішілікте айтсаңыз болады, босанғаннан кейінгінде айтсаңыз болады, айта берсеңіз. Жалпы антогенезде тоқтай алмай қаламыз ғой. Кеше негізі былай ғой. Антогенез, бұл барлық біледі ғой, биологиядан да оқып жүрдік. Антогенез бұл туылғаннан бастап өлгенге дейінгі ұрықтың қалыптасуынан бастап оның бітіп
қайтан өлгенге дейінгі этап, сол период антогенез деп аталады да. Енді моторный антогенезді балалар именно бала даму барысындағы бұл нәрсені біз қалай қарастырамыз? Әрине, ананың құрсағындағы процесті бақылай алмаймыз, көре алмаймыз, дегенмен туылғаннан кейінгі процесті біз уже бақылай аламыз четко, да. Мысалы, ананың құрсағынан бастап деп жатырсыз ғой. Жалпы антогенез деген нәрсені негізі Вацлав Войта негізін құрап кеткен. Қазір Войта терапия деген нәрселер бар ғой, ол кішкене жестковатый техника болып табылады. И бұл техникаларды жасаған кезде көбісі прямандай маркетингі айқайлап тұр да оның. И ойлайды да, Войта терапияны жасасам, все, бала уже шауып кететін сияқты болып көреді. Но на самом деле ондай емес. Войта терапияның результаты болады, иногда откат болады. Потому что войта-терапияда андай да, жесткий жасайды, баланың эмоциясына қарамайды. Определенный позада қатты ұстап тұру керек деген сияқты нәрселер бар. Енді ол жаққа до конца кіргім келмейді. Бірақ мен де антогенездің ішіндегі рефлекстерді, поэтапностьті, баланың позаларын сол Вацлав Войта қойып кеткен. Басында осыдан қанша жыл бұрын. Поэтому мен оқытқан кезде анау бар ғой, инстаграмда курс сататын кезде мен былай айта алмаймын да, менің авторлық курсым деп айта алмаймын ше. Потому что бұл нәрсенің барлығын кезінде бәрі құрастырып жасап істеп кеткен. И мен мысалы сол нәрселерді әйтеуір жасап қазіргі таңда практикаға асырып көрсетіп жүрмін да. Антогенез деген нәрседе баланың анасының құрсағынан туылған кезден бастап, дәл қазір мен қанша жасқа дейін жұмыс жасаймын, 2 жасқа дейінгі балалармен жұмыс жасаймын. То есть бала туылды, просто жатыр и тұрып жүріп кеткенше. Сол этап бойынша полностью баланың дамуымен жұмыс жасаймын. Оның ішінде мысалы біздердің мән бермейтін нәрсеміз. Мысалы бізде қалай 1 жасқа дейін бәрі балаға мән бермейді. Қалай қарап жатыр, мысалы сіз айтасыз ғой, қолын қарап отыр, маған қызық деп та, потому что сіз маманысыз ғой, уже білесіз ғой. Сізге келген балалардың даже 5-6 жастағы бала 5-6 айлық дамуында қалып қойған білесіз да, и сізге ол нәрсенің бәрін прям тщательно қарайсыз, я. А вот мамашалар үйдегі дым мән бермейді. Даже невропатолог болсын, даже прям педиатрлер ол нәрсеге қарамайды да. Бала былай физиологически ешқандай инфекция, ештеңе жоқ, бәрі салма, нормально бәрі дейді. 1 жастағы бала еңбектемей келсе де, ештеңе қылмайды, еңбектемей жүріп кетеді деп айтады да. И осы сөз мені прям орысша айтады ғой, убивает деп ше, прям триггерит дейсіз ғой, ашуландыра ма? Потому что олай болмайды да. Сіз өзіңіз білесіз ғой, мысалы қазір сөйлемейтін балалар, не істемейтін балалар, понятиясы жоқ балалар. Оның барлығы анау базадан басталады. То есть балада ең алғашқы моторный антогенезде бізде 4 этап бар. Уже 5-ші этаппен сіздер жұмыс жасайсыздар. 4-ші этап это А, Б, С, Д. 4 уровень, деңгей деп айтайық. 1-ші деңгейде баланың 3 айына дейін. Представьте, туылғаннан бастап 3 айға дейінгі уақыт жизненно важный уақыт. Ал біз ол уақытта даже балаға бір маңыз беріп қарамаймыз да ғой. Былай жылқимыз, әйтеуір жауырын жабысып қалады деп сол кезден бастап шықпайды баланы. Тіпті мынандай мамандар бар қазір, бала туылғаннан кейін оны жестко массаж жасау керек дегенше. Жестко массаж жасау керек, тарту керек, созу керек, мойнын көтеріп Москва көрсету керек деген мамандар бар да. И енді шынымен мүлдем келіспеймін. Неге? Өйткені бала туылған кезде первый месяц 3 айында ол не болады? Рефлекстер деңгейінде болады. Напряженный физиологиялық тұрғыдан. Дұрыстап айтыңызшы сонда. Адамдарға жеткізіп. Мен үшін де ауыр тема. Неге? Өйткені анау бейшара бала, ол не ауыратынын жеткізе алмайды. Не ол прямондай, вот осылай, микрофон маған негіз бешет етіп тұрды. Вот осылай құрысып жатады ғой, құрысып, тырысып жатады. Алақандар тырысып жатады да, бүкіл нәрсесі, аяқтары бәрі тырысып жатады. Ол физиология. Ол нәрсені біз баланы 1,5 айынан бастап 40-нан шыға салып массажға апарып не надо. Просто не надо массаж деген нәрсе ол уақытта. Баланың 3 айына дейін біз максимум анамен контакт мықты болу керек. Неге? Өйткені анау туылғаннан бастап баланың бойындағы бар рефлекстер, ол біздегі баланың спинальный мозг, жауырынның бойындағы жылын, жауырын деп омыртқа бойындағы жылын, және ортаңғы ми. Осылай көрсеткен жақсы көрем. Ми деп қарастыратын болсақ, жылын деп қарастыратын болсақ, осы жердегі, және осының жартылай бөлігіндегі мидың қызметімен туылады бала. И олардың барлығы рефлекс.
рефлекстер. Ол рефлекстер мысалы не үшін керек балаға? Туылғаннан кейін баланың мясо сияқты, қамыр сияқты жан-жаққа ағып кетпей, өзінің телосын защищать етіп, позасын, буындарын, бұлшық еттерін, өмірге маңызды органдарын сақтап қалу үшін Аллах тағаладан берілген нәрсе ол рефлекстер. И ол рефлекстер 3 айға дейін сақталады балада. Как-никак. Оны лишний раз тартып, ашып бірдеңе істеудің керегі жоқ. Просто 3 айға дейін балаларға массаж жасамаңыздар. 3 айға дейін. Одан кейін, мысалы, жасайтын болса, вдруг, жаңа жылатып, шыңғыртып, потом соның последствиясын жұмыс жасауға тура келеді. Вот, поэтому 3 айға дейін кейбір балаларда, мысалы, прям грубый патология болады. 2 айында қатты қисайып қалған балалар болады. Ол кезде уже біз шынымен коррекция жасаймыз. Кривошеялар. Кривошеялар, прям мамалар болады. Баламен жұмыс жасауға, баланы қарауға, баланы алуға дайын емес аналар болады ғой. Вот сол кісілерде қатты қисайып қалатын кездер болады. Бірақ ол кездің өзінде біз максимум 10-15 минут жаймен деп массаж жасаймыз. Бірақ хендлинг бойынша уход жасатамыз мамасына. 15 минут көп емес па? 15 минут балаға массаж жасын ба? Бұл жерде егер де біз резко жасайтын болсақ көп болатын еді, біз максимум жай жасаймыз. Массаж дегенде ол массаж деп те айта алмаймын. Ол нәрсені біз тактильный контакт деп айтсақ болады. Мысалы, бала құрсып, тұрсып тұрады ғой. Сол кезде прям баланың денесін осылай 2 қолмен, бір қолымыз астына, бір қолымыз үстіне, любой баланың қолына болсын, мойнына болсын, арқасына болсын қойып, заземлять етіп, расслабить етіп, ана жердің тонусын босатуға тырысамыз. А егер оны бүйтіп тұрып массаж жасайтын болсақ, жоқлап тартатын болсақ, мышца бұлшық ет бізде ол спираль тәрізді ғой, ол еще больше тырысады. Поэтому 3 айға дейінгі балалардағы рефлекстерді не істеу керек қой? Күту керек былайша айтқан кезде ше. Максимум контакт, құшақтау, баланы дұрыс қолда көтеру. Неге маңызды? Өйткені біз бір қолмен көтердік қой, все, баланың бір жақ бөлігінде тонус жиналады да, екінші жақ бөлігі расслабленно қалады. И ол уже жаңа айтып тұрсыз ғой, бір жаққа қарай аунайды деп ше, ол уже соның последствиясы болуы мүмкін да. Потому что ешқандай нәрсе жаңағы маған келген массажист сияқты өзгетіп қалады мен кетпейді. Ештеңе өзімен кетпейді. Қазір мысалға сіз айттыңыз бір жаққа қарай аунайды. Представьте, омыртқаның дәл ортасынан бөліңіз да, оң жақ бөлік, сол жақ бөлік деп қараған кезде бала аунайды бір жағына қарай, бір бөлігі активны қатысып жатыр, бір бөлік қатысып жатқан жоқ. Это уже дәл солай бала мысалға, бұл допустимо 1-2 аптаға. Если 1-2 аптаның ішінде бала екінші жағына да аунап үйренетін болса, это уже идеально деген сөз. Біз тырысып жатырмыз қазір. Көмектессеңіз болады, через оптикалық реакция арқылы көмектессеңіз болады. Вот, а егер де бала бізге болады, бізде мысалы 3 айынан бастап аунаған, 6 айында келді, әлі бір жаққа қарай аунайды деген балалар болады да, мысалы. Вот, ондай кезде уже баланың омыртқасының бір жақ бөлігінде тонус жиналып жатыр деген сөз. Ертең ол бала тек бір жақта ма еңбектеуі мүмкін, жүрген кезде бір жақ бөлігін больше қолданып жүруі мүмкін. И қазір не үшін 28-30 жасқа жетпей бәрінде сколиоз бар, бәрінде грыжа бар, бәрінде остеохондроз бар. Ал негізі ол патологиялар, остеохондроз деген 45 жастан жоғары қарай шығатын ауру пайызы. Мен мысалы 20 жастағы жап-жас қыздарды көрем, мен белімде грыжа бар деп айтады да. Ерте отырғызған, жасына жетпей, жаңағыдай алдыңғы этаптардағы проблемаларды шешпеген, қарамаған, просто массажбен өткізген да баланы. Получается, бірінші деңгей біздегі А деңгейі. А деңгейінде біз максимум рефлекстер ғана болады. Ол жерде балаға хендлинг заңдылығы бойынша. Хендлинг деген сөз, қол деген, қолмен балаға қалай дұрыс уход жасауымыз керек. Осы жерде мені мазақтап күлген ғой, сен енді бізге баламызды қалай көтеруді, қалай шомылдыруды үйретесің ба деген сияқты аналар солай күлген. Но самом деле уже менің курсымды алған, менімен консультация алған аналар алғысын білдіріп жатады. Мөлдір ханым, рахмет. Кайф қой мынау шомылдыру деген. Белім ауырып бір қолмен тырысып, немесе баламды шомылдыра алмай жолдасымды күтіп отыратын едім. Енем болмаса баланы шомылдыра алмай апталап отырып қалатын едім деген сияқты. А мен сондай бір оңай жеңіл түрлерін көрсетемін, что ананың да беліне нагрузка емес, балаға да расслабленно суда спокойно жатады. Судың кайфын сезінеді былайша айтқан кезде. Вот, элементарный подгузник ауыстыру. Неге маңызды? 3 айлық бала ол денесін управлять ете алмайды. Біз қалай оны қай жерін тартамыз, басы қай жаққа қарайды, біз қай жерінен ұстаймыз, сразу балада соған сәйкес рефлекс оянады, соған сәйкес оның денесінде
бір бөлігінде тонус жиналады, бір бөлігінде тонус босаңсиды. Егер біз каждый раз балаға неправильный уход жасайтын болсақ, каждый раз жаймен 1-2 аптаның ішінде уже балада кривошея пайда болуы мүмкін. То есть сау туылған баланы дұрыс уход жасамау арқылы біз керісінше қисайтып аламыз да өзіміз. Бұл бірінші этап, А деңгейі. Одан кейін Б деңгейінде жаңа айтып жатсыз ғой, қолдар осылай қарайды, уже осылай жатады. орысша айтқан кезде познание своего карты тела деп айтады. Өзінің денесінің картасын таниды. Қай жерінде не орналасқан. Бүкіл нәрсені көреді, аяқтарын ұстап көреді, қарындарын ұстап, киімдерін тартып, кәдімгідей аяқтарын ұстап. Оның барлығы, это уже вообще шынымен классный нәрсе, бала өзінің денесін танып жатыр. Біз мысалға тұлға ретінде өзіміздің потенциалымызды білмесек, мен неге способны екендігімді білмесем, мен мысалы жасай алмаймын ғой ол нәрсені. Просто потенциалымызды аша алмай, жабық күйімізше қалып кетеміз. Ол дәл солай, бала егерде бүкіл денесін тани алатын болса, тонустары басылып, шайға дейін дұрыс уход жасалып, анасымен күшті контактта болған балада тонус жаймен деп басылады. Хендлинг заңдылығымен сүйене отыр. Тонус жаймен деп басылғаннан кейін уже балада не басталады? Денесін тану басталады. Жаңағы біз айтқан екінші деңгей. Денесін таныған бала сол денемен қандай қызмет атқару керек екенін біле бастайды. Ол уже бізде үшінші деңгей. Ұстап көрудің барлығы уже біздегі екінші деңгейде қалады. Сіз айтып тұрсыз ғой, ол өте маңызды дүние. Уже аяғын ұстау деген демек баланың беліндегі тонус уже жіберді деген сөз. Бізде 5 айлық, 6 айлық балалар аяғына қол жетпейді. Просто. Өйткені көп балаларда арқасында тонус жоғары болады. Дұрыс емес көтерудің салдарынан, дұрыс емес жаңағыдай бесікке тақтай сияқты байлап қояды, баланы. Или болмаса жаңағыдай неше түрлі массаж мамандарына барған кезде өте жұмсақ жерге жатқызуда, ол да дұрыс емес. Матрас средний жесткостьта болу керек. Өте жұмсақ жерге жатқызуға болмайды, өте қатты жерге тоже жатқызуға болмайды. Неге? Себебі жаңа айтып тұрмыз ғой, рефлекстер. Бала денесін управлять ете алмайды. И жатқан кеңістігіне байланысты, орналасқан жеріне байланысты оның денесіндегі тонус солай басылады. Біз тонус, мен мына нәрсеге мүлдем дұрыс емес нәрсе деп айтам, тонусты массажбен кетірдім деген нәрсе бар ғой. Сіз де білесіз ғой, уже тонус ол мимен басқарылады. Мозгпен басқарылады. Бала тынышталса, тонуста басылады. Денедегі напряжение кету керек. Енді көбінесе бізге мысалы гипертонуспен бетіп қалған балалар келеді ғой. Сол балалардың анасымен сөйлесу барысында анасындағы стрессті, напряжениені көреміз да бізше. Мен сразу айтам, сіз демалыңызшы, баламен далаға шығыңыз, таза ауаға шықпайды ғой біздегі мамашалар деген. 40 күн баласын есік терезесін жауып үйдің ішінде ұстайды. Мен кәдімгідей прям усердно қоям, бір күнде 1,5-2 сағат жаңбыр жаусын, күн шықсын, жел болсын, баланы далаға шығарыңыз. Бала солай таниды. Біз ұйықтап қалған кезде шығарамыз ғой далаға. Баланы далаға ұйықтату үшін шығарады мамашалар. Ол дұрыс емес. Табиғатты көрсету үшін шығару керек. Туылғаннан кейін 1-2 аптадан кейін все, баланы далаға шығару керек уже. Сол кезде балада больше понятие болады да. Көбірек түсінік, көбірек жаңағы рефлекстердің бәрінің постепенно басылуы сол жерден басталады. Поэтому бала өзінің денесін жаңағы әрбір деңгей, А деңгейінде бала мықты болатын болса, А деңгейіндегі бүкіл рефлекстер, кейбір рефлекстер шықпайды да балаларда. Болмайды, мүлдем болмай қалады. Енді ол рефлекс болмаса, ол уже кейін тоже бір проблема қалып келеді. Ол рефлекс болу керек. Екі жақта симметричный болу керек. Оң жағында да рефлекс болу керек, сол жағында да рефлекс болу керек. Мен элементарный бізде ашықтайыр деген рефлекс бар. Барлық жерде сол рефлексті көрсетем. Өйткені маңызды рефлекс та, сол рефлекс арқылы мысалы баланың тонусы кәдімгідей не істейді. Допустим, элементарный, мысалға бала осылай ровно жатса, басы оң жаққа қараса, оның оң жақтағы қолы созылады. Сол жақтағы қолы жиырылады. Дәл солай оң жақтағы аяқ тіктеледі, сол жақтағы аяқ бүгіледі. И дәл солай баланың басы да сөйтеді. То есть баланың мына жағы расслабляется, мына жағы напрягается. И осылай тело да солай. Мына жақ расслабляется, мына жақ тонус жиырылады. Бала прям осындай поза жатады да. Енді егер де баланы дұрыс емес жатқызатын болса, алғашқы айларында всегда осылай жатып қалған балада бір жағында тонус расслаблено, бір жағында тонус өте жоғары болады. Все, кетті. Осы жерден кетеді. Болды, ол до конца
солай асимметрично болады. Бір қызық айтайыншы. Алдында демалысқа бардық Египетке. Сол кезде үлкен кісі ғой, 50-ге жетіп қалған үлкен кісі, енді немен жүр екен да, купальникпен, шорты ғана киіп жүр екен. Артына қарасам, артында дистания ғой. Дистания деген жаңағыдай бүйтіп бара жатты, бір жағымен былайынан жүрген сайын, бір жағындағы складкасы, екі складка терең да, бір жағында жоқ. Мен айтамын, опа, мынау деген кішкентайынан дистания болған кісі екен ғой. То есть жаңа мен айтамын ғой, ана массажисттің айтқаны өзі кетіп қалады. Ештеңе ешқайда кетпейді. Ол 50 жасқа келсе де, анау омыртқасының жаңағы мен көрсеткен қисаю сол күйінше сақталып тұр ғой. Мысалы айтсе, таң қалдым мен. Енді біз өйтіп көрмегенбіз ғой үлкендер. Мен балаларды көремін, айтамын 5-6 жасында келеді маған. Ол кезде де көремін ол нәрсені. 50-60 жастағы адамды көрмедім да. Өйтіп көрген кезде таң қалдым. Вот, егер бала А деңгейінде күшті болатын болса, бүкіл рефлекстері ашылып, көрініп, симметричный болатын болса, онда Б деңгейіне керемет платформа құрылды деген сөз. И Б деңгейінде бала денесін жақсы танып, сол деңгейде полностью расслабиться етіп, полностью заземленияға келіп, өзінің денесін тани алса, демек Д деңгейі сол денені қолдану арқылы еңбекте отыру, жүру, тұру деген нәрселерге күшті фундамент қалыптасы деген сөз. То есть бала әрбір деңгейде насколько больше болса, көп болса, көп это уже жаңағыдай бала резко аунап кете салу емес, аунап барып қырымен жатуы маңызды да. Мысалы баланың резко еметіп кетуі емес, постепенно сол этапқа жайлап көшу маңызды да. Бірінші ол денесін бүйтіп көру керек, сосын барып ол жайлап түсу керек, сосын барып ол уже аяғын тигізу керек, сосын барып ол уже полноценно аунай алатын болады. Аунаудың өзінде бір ол өзі бір сондай бір үлкен өнер. Үлкен өнер. Ол нәрсеге ешкім мән бермейді. Бізде массаж саласында енді ешкім маған ренжімесін да, бұл нәрсені қайта-қайта айта бергенім үшін. Айтамын ғой, бұл менің болым. Я хочу, чтобы көп адам бұл нәрсені білді. Тупо балаға сете бермейді. Біз не істейміз? Баланы аунатқан кезде қалай аунатады? ЛФК, который бала қатыспайтын, не? Баланы жатқызады да аяғымен фук етіп ауната салады. Бала жатқызады да бір аяғын көтеріп, былай қарай аунатып үйретеді. Массаж мамандары ЛФК деп айтады оны. Сосын кейін аяғымен қолын жинап ұстап алады да, оңға солға аунатады, екі жаққа қарай айналдырады баланы. Былай аунатады, былай аунатады, былай аунатады, былай аунатады. Солай баланы аунатуға үйретіп жатырмыз деп ойлайды. Дұрыс, бала онымен аунауды үйренеді, бірақ бала түсінбейді не істеп жатқанын. Мен қайда барып жатырмын? Не үшін аунап жатырмын? Не үшін аунайды ол? Не үшін аунайды? Аунау үшін, мысалға, мен қазір подкастқа не үшін келдім? Мен мақсатым бар да подкастқа келгенде. Вот сіздің де мақсатыңыз бар подкаст жасап отқанда, мысалы. Мына жерде де мына кісі бекер түсіріп отырған жоқ. Оның да бір мақсаты бар осы нәрсені істеуде. Тоже так же. Баланың аунауда мақсаты болу керек. Ол тупо просто хоппа деп ана үйреткенде аунап кете салмайды да. Аунаудағы баланың мақсаты болу керек. Вот мен мына ойыншыққа жеткім келіп тұр. Біз антогенезде именно баланың тек қана движениесімен емес, понятиесімен жұмыс жасаймыз. Кәдімгідей бізге осылай келеді балалар келген кезде, деп көздерімен жан-жаққа деп келеді. Реально тым понятие жоқ та балада, андай болады ғой, түсініп тұрған жоқ, фокусы жоқ. А вот когда біз уже 5-6 күн оптикалық реакциямен жақсылап жұмыс жасап, не үшін, неге бар жатқанын көрсетіп тұрып, и сөзбен озвучивать етеміз. Өйткені есту деген нәрсе бар ғой балаларда, сезім мүшелері да. Естуін де қолға аламыз, қимылын да қолға аламыз, түсінігін де қолға аламыз, и қолмен де оны көрсетеміз тактильно. Сол кезде ана бала 5-6 күнде мүлдем басқа балаға айналады ғой, көруінің барлығы. Бұл уже біздегі Б деңгейі. Б деңгейінде бала в основном аунауды үйренеді. Аунаудың мықтылап тұрып жаңағы аунап үйренуді. И аунау процесі күшті отырған бала дальше уже еңбектеуге дайын болады. Отыруға емес. Біздегі мамашалардың, мамандардың 6 айда отырғызу керек деп. 6 айда отыру керек. Мен вообще таңғаламын соған бар ғой. Мен даже массаж саласында істемесем де, басында бірінші қызымда істемедім ғой. Мен сол кезде білдім, ерте отырғызуға болмайды деген нәрсенше. И менің бірінші қызым, мысалы, 8 айында отырды. 8 айында нормально, ештеңеден қорғалып қалған жоқ. 8 айында отырды, 1 жасында жүрді, істеді бүкіл нәрсені, еңбекте де отырды, бәрін өзі істеді. Мен оны ешқандай подушкаға да отырғызған жоқпын, стульчикке де отырғызып қойған жоқпын, қайта-қайта екі қолынан тартып тұрып отырып та үйреткен жоқпын. Просто бала физиологичный жатқан жерден өзі тұрып отырып үйренді. Вот. Осы жерде мына маңызды нәрсені айтып кеткім келіп тұр.
Жалпы қазір маркетинг өте қатты дамыған. Иә. Маркетинг өте қатты дамыған, и мен өзім маман болғанның өзінде де, мысалы, мен біреулердің инстаграмдарын ашып қалсам, мысалы, андай да бір білмеймін, бір 7 айлық 8 айлық балаларын салып қояды да, 3 айлық балалар осылай жасау керек. И я в шоке, мен ойлаймын да, мен балам олай жасамайды деп. Уже адамда тревога пайда болады да. Бірақ мысалы мен өзім білдім, что мен балам дүниеге келгенде мен оны 3 ай қозғамаймын. Өйткені 3 ай ол баланың әлі жатыршілік, бала сол позада, сол контактыны сезінетін, және оны мен қолын ербеңдете алмаймын, өйткені ол қорқады, пространствоны сезінбей. Оның бәрін сезініп, кәдімгі орап, баланы осылай ұстап, суға түсіргенде де қолын былай не істемей, қорқытпай деген сияқты. Сол нәрсеге мән беріп жүрдім де. Сол себепті енді бұл жерде мен специалист есебінде емес, ана есебінде айтқым келеді басқа аналарға. Бүгінгі айтылып жатырған тақырыпты мұқият тыңдаңыздар. Көп аналардың бойында тревога болуы мүмкін. Мен балам отырмайды. Мысалы, мен уайымдамаймын, балам отырмайды, 6 айда отырмайды. Мен жаңа сіз айтып жатырған нәрсеге мен қатты қосыламын. Өйткені біз барлық бала шаблонға сәйкес жүру міндетті емес. Ол өзі дайын болады. Баланы дайындау керек. Жай ғана оған былай айтқан кезде поддержка жасау керек. Яғни жаңа сіз айтқан А кезеңінен баланы алып шығу керек. Иә, мысалы бізде мындай нәрседе кривошея деп қорқытады, жауырын жабысып қалады деп қорқытады, тағы не деп қорқытады, жаңа дисплазия болады деп қорқытады. Яғни ол қорқыныштың бәрі 3 айдан кейін басталсын деп айтқым келеді. Оған дейін тек қана баладағы тактильді жүйені дамыту керек, яғни сыйпау керек, бізде аналар былай жасайды ғой. Мен соған таңғаламын да, шынымен. Просто маркетинг қой. Настолько массажистер үйретіп тастаған, настолько олар прям солай айтып тастаған, уже мамашалар судорожно туа сала массажист істейді ғой. Маған жазады, мен босандым дейді да, роддомда жатып жазады, мен босандым, Мөлдір ханым, сізге массажға жазылсам бола ма дейді. Қайда массаж? 3 айдан кейін кел маған деймін да, хотя бы 2 айында кел, мен рефлекстеріңізді көрейін, баланың қарай, и сізге оқудың көрсетіп жіберейін. Мен сізге қазір прям менде хендлинг деген мини курс бар, соны берейін сізге, соны алыңыз да, баланы қалай шомылдырасыз, қалай көтересіз, қалай киімін ауыстырасыз, қалай подгузник ауыстырасыз, элементарный. Вот сол нәрселерді, и данный момент баланың дамуында не нәрселер болу керек, сіз қалай онымен контакт жасау керексіз, соның бәрін түсірген, соны қараңыз да, просто 3 ай демалыңызшы баламен бірге, ұйықтаңыз, серуендеңіз, шайдан кейін келесіз деймін. Вот солай жіберемін мен мамашаларды. Өзіңізде восстанавливаться етіп келіңіз деп. Бірақ ол кісілер тыншымайды ғой ол нәрсеге. Олар тыншымайды, өйткені жақта енді Айдахар массажистер бар ғой, 300-400 подписчигі бар, который ойбай, 1 айынан бастап баланың жауырыны жабысуы мүмкін. Бала бітіп жыласа, все, оның жауырыны. На самом деле это рефлекс. Бұл рефлекс. Бала, мысалы, просто рефлекстер қалай жүзеге асады? Бізде басымыз, омыртқамыз, жамбасымыз өте ауыр сүйек. Олар ровно бір линияның бойында тұру керек та. Егер де бас артқа қарай шалқайды ма, балаларда артқа қарай шалқайса болды, сразу артқы жағындағы тонус жиырылады. Бұл тоникалық рефлекс. На разгибание деп аталады. То есть бала шалқайса, сразу екі қолы артына қарай жиырылады, сөйтеді бала былайынан артқа қарай қайырылып жылайды. И оны біз не істейміз? Жауырын жабысты, массажистке апару керек. Мысалы, мынадай видеолар бар да, балаң осылай жатса, значит, ол обязательно гипертонус бар дегенді. Мен өзім сондай видеоларды көрдім да, таңғалғанмын да, мен сонда ол рефлекс қайда деген сияқты нәрсе да. Өйткені рефлекс деген нәрсеге шынымен де көп адам мән бермейді ғой енді, тем более жаңағыдай медобразование болмаса, кейбір массажистердің айқайлатып көшіріп алады да, сала береді. Сондай да енді просто білмеймін, айту керек те шығар бұл нәрсені. Мамашылар ол нәрсені көру керек деп ойлаймын. Бұл менің үлкен бір миссиям деп ойлаймын. Неге? Сіз соны шығарыңызшы. Иә, өйткені вот жаңағыдай мен өзім лично көргенмін, 1,5 айлық бала, бейшараның еті де жоқ, хотя оған массаж жасайтын. Оның шылқылдатып, майлап, желкесіндегі тікенін алып, жауырынын шұқып жатыр ғой. Қорлық қой, мысалы, мен үшін ол қорлық. Тікен алу деген понятие, это вообще нигде нету. Ешқай жерде жоқ, вот, реально. Осылай айтайыншы адамдарға жету үшін. Потому что мен осы нәрсені айтқаннан бастап, өте көп массаж мамандары парақшаларындағы тікенекпен мақтанған нәрселерін бәрін өшіріп тастапты.
потому что они сами не знают, түсіндіңіз ба? Олар мысалға егер де істеп жатқан нәрселеріне уверенно болса, бақырайып тұра беретін болса, сол жерде тікенек алғандар, иә, жоқ, тікенектердің бәрін алып тастаған ғой, өйткені негіз жоқ ол нәрсеге. Любой нәрсенің артында негізі болу керек та. И тікенек алу, жауырын жабысу деген баланың алғашқы айларында просто мен үшін ол қорлау баланы. Баладағы скованность, рефлекс, тонустың бәріне біз керісінше ойбай жаным деп жұмсақ сөйлеп, әдемілеп құшақтап, бауырымызға басып, еркелетіп, мягко, иә, иіскеп, сүйіп деп айтпай ақ қояйыншы. Иә, қалай ол баланы былай жұлқылайды деп ойлаймын, мен не знаю, бар ғой. Мен өзім баламды туып әкелдім ғой үйге, 2-де 800 грамм болды. Ойбай, бүйтіп тұрды. И оны бір киімін тартып қалсақ деп өйстеді, кәдімгі рефлекс бүйтіп оянады да. Оны еще андай нелер айтады, көз тиген шошып жатыр деп. Вообще, и ана рефлекс шыр бүйтіп кеткен кезде қып-қызыл болады еще сразу. Ойбай, жан, прости деп мен кәдімгі сөйтіп кетемін ғой. А тут массажистер сол рефлексті кетіреміз деп жұмыс жасайды да. Тонус бұл тонус деген сияқты ше, өте үлкен қателік. Ол нәрсеге мүлдем мен аналарға жол бермеңіздер деп айтамын. 3 айға дейін балаңызда грубый проблема болмаса, ол балаға массаж жасау не надо. Вот реально. Уже именно осы салада мен әбден зерттеп жүрмін ғой бұл нәрсені. 3 айға дейін грубый жасалынған балалар 5-6 айында келген кезде денесін ұстатпайды ғой массажда. Шырылдап жылап атады кәдімгідей. Өйткені все уже олардан память қалып қойды. Сосын бұл балалардағы гиперчувствительность қалып келеді. Иә, гиперчувствительность қалып келеді. Өзі табиғаттан әр бала әртүрлі болады ғой. Кейбір балалар гиперчувствительный болады, кейбір балалар гипочувствительный, андай прям тонустары төмен, рефлекстер өте төмен көрсетіледі, сондай болады да. Ал біз жаңағыдай оны өзіміздің әрекетімізбен, егер де тонустар өте төмен болатын болса, хендлингті дұрыс білу арқылы қалыпқа келтіре аламыз. Тонустар өте жоғары болатын болса, опять-таки хендлинг заңдылығын ұстану арқылы тонусты расслабить етіп, босатып, жіберткізе аламыз. То есть біздің қолымызда алғашқы 3 айда балаға қалай подход жасаймыз, сол арқылы баланың табиғатын реттеп алуымызға болады. Енді қалып кетуі мүмкін әрине. Сұрайыншы, мысалы, былай делге, бір туылған кездегі патологиялар болады ғой. Баланың аяғын тартып қалу, түсіріп алу деген енді Құдай сақтасын, бірақ бар, ол бар дүние. Немесе родовая травма бар. Бала дүниеге келген кезде басы қатты қысылып шығады, гипоксия болып шығады, асфиксия болып шығады, 5 рет оралған болып шығады деген сияқты. Немесе бала ДЦП деп айталық, мысалы. Ол сұрақты мен қойып алайын. ДЦП-ға ұшыраған бала белгілі, енді рефлекстері дұрыс жұмыс атқармайды деген секілді. Өте выраженный болады. Иә, өте выраженный болады. Сол нәрсеге 3 айға дейін массаж жасауға бола ма? Так, бізде 3 айға дейін опять-таки массаж жасамасақ та антогенез арқылы бір шама жасайтын дүниеміз бар. Биомеханика арқылы баланың контакт орнату. Енді ол прямандай өнер десем болады. Баланың денесін өзіміз қалаған қалыпқа жасап шығару, ол бір өнер. Ол үшін сенде бір жақсы білім болу керек, и плюс сенің қолдарың, и плюс сенде балаға деген махаббат болу керек та, и жанашырлық, жауапкершілік болу керек. Кеше мысалы мен вебинар жасадым ғой, кеше ғана, сол кезде айтып жатырмын да массаж мамандарына, сіздер білдіңіздер мына нәрсені, что антогенез баланың мықты қылып шығаратындығын көрдіңіздер, енді деп итеріп тастап бұрынғы массаждарыңыз жасай беру күнә деп жатырмын да, істемеңіздер олай. Сөйтсем айтады да, маған бір кісі жазып жіберді да, вы что угрожаете дейді да. Мен айтамын, я не угрожаю, сіздерге факт айтып отырмын. Сіздер уже көріп тұрсыздар, осылай жасауға болмайды екендігін. Ертең даже барған кезде Аллахтың алдына, Аллахым, мен білмей қалдым да, осылай сол дұрыс екен деп істей бердім деп андай отмазка жасай алмайсыздар. Заман талабына сай жұмыс жасау керексіздер. ДЦП деген нәрседе менің опытымда өте көп болды ондай балалар. Басында кистасы бар, басында су бар, множественный киста, 32 неделясында туылған, 28 неделясында туылған балаларда, мысалы, 32 неделяға дейін туылған балаларда ДЦП болу мүмкіндігі 50%. Неге? Өйткені ол анасының құрсағынан жеке жүйесі толыққанды жетілмей туылып қойды ғой. Оған мына өмірде оған ондай условия жоқ. Анасының құрсағындағыдай анау
жатырдың ішіндегідей жағдай болмағаннан кейін ол нерв жүйелер олай дамымауы мүмкін. А вот хендлинг как раз таки сол үшін керек. Егер хендлингті ұстанып больше мягко, гладко жұмыс жасаса баламен, ол баланың жүйке жүйесін дені сау баламен бірдей өсіруге болады. Мысалы, соған бір жаттығу айта аласыз ба? Мысалы, білмеймін, мүмкін бір слингпен орап алу ма? Мына нәрсені айтқым келеді, боковой мышцалармен жұмыс жасау. Мына жерде куклада ештеңе жоқ, бекер алып келмеппін. Баланы қырымен жатқызып, бір қолымызды, екі қолымызбен осылай ұстаймыз да, баланың басына қолмен ұстаймыз, бала басымен қырмен бір жаққа қарап жатады, денесінің бір қырымен, екі аяғының арасынан қолымызды кіргіземіз, осылай прям қырмен ұстап аламыз баланы, сөйтеміз де, баланы боком көтеріп түсіреміз. Боком жайлап көтеріп жалпы түсіреміз. солай жатқызып қоюға да бола ма? Солай жатқызып қоюға да болады. Мен ол нәрсені білген жоқпын, бірақ мен өзім қызымды, мысалы, қолдарынан шошып, жаңағыдай не болмасын деп, солай жатқызып қоятын. Постоянно. Екі жаққа ауыстырып. Өйткені күшті ұйықтайды. Шетелде, Германияда деп айтайыншы, сол жақтан алдында бір кісіден оқыдым. Ол жақта не істейді екен? Баланы ең бірінші осы боком, қырымен жатқан позицияға үйретеді. Өйткені бізде ең бірінші үйренетін нәрсеміз сол да, бүйір бұлшық еттеріміз мықты болу керек. Құлаған кезде де, еңбектеген кезде де, отырған кезде де бәрі үшін бүйір бұлшық еттері 100% қатысады. Сол үшін бала туылғаннан бастап барлық аналарға айтам, қырымен жатқызып үйретіңіздер. Екі қырымен жатуды үйрену керек. Бір. Одан кейін, сосын жаңағыдай қырмен баланы прям әдемі, удобно қылып ұстап алып, постепенно 45 градусқа көтересің де, қайтадан жатқызасың. Қырына қарай жатқызасың да, тағы 45 градусқа көтересің де, қайтадан жатқызасың. Ол прям жаттығу. Одан кейінгі жаттығу, мысалы, элементарный, мысалы, қолыңызды беріңізші да, баланың бір қолын ұстадыңыз, бала кулачогы бүйтіп жиырылып жатыр ғой, и біз ашамыз, аламыз да сыртынан осылай қалаймыз, сыртына былай бірдеңелер ашпаймыз, бүйтіп ашып, массаждер осылай істейді ғой, бетінің бәрі шықып тұрып та. Бұл жерде бізде не бар? Жұматын бұлшық еттер бар. Сіз оған тискен сайын ол больше жиырыла береді. Ал ашатын бұлшық еттер қолдың артында. Сол себепті біз қолды ашатын бұлшық еттерді не істейміз? Слегка раздражать етеміз. Сол арқылы бала постепенно қолын ашады, ашқаннан кейін алақанымызды қоямыз, сыртына қолымызды қоямыз. И вот так прям просто расслабление береміз. Сжимаем, что да алақаны бар, басамыз, жирамыз, балаға көрсетеміз. Дәл осылай каждый локотқа, иыққа, жауырынға осылай кете береді. Солай жасау арқылы балаға познание своего тела, өзінің денесіндегі точкаларын танытамыз. Қай үлкен крупный сүйек қай жерде орналасқан. Осы жалпы негізі мен инстаграмда осыған мен жаттығу шығарғанмын. Дәл жаңа сіз айтқан жаттығуды. Өйткені оны мен не мақсатта шығардым? Ол менде мына кіші дәретін, үлкен дәретін сезбейтін балаларға арнап шығарғанмын. Себебі бала үлкен дәретін жіберіп қояды, бірақ жиіркенбейді, жүре береді солай. Яғни балаларда болу керек, дискомфорт болу керек. Енді ол дискомфортты мен тағы да айтайыншы, мына ата-аналар қазір түсінбей қалуы мүмкін да. Дискомфорт деген нәрселерді тоже біз оған үйретеміз да баланы. Мысалы, мен өзімнің опытымды айтайын, мен қызымды үйреттім оған. Өйткені ол мындай нәрседе, ол егер бұқ болып қойса, үлкен дәретін жіберіп қойса, оны мен сезіп жатырсам, бірден ауыстыруға тырысамын. Бірақ массаж жасаған кезде, жаңа сіз айтқан массажды мен жасадым. Өйткені қолдарына жаймен басып, бірақ андайда екі қолын емес, бірінші бір қолын басып, сосын екінші екі қолын басып, сосын бір аяғын басып, солай жасап деген сияқты. Каждый буынмен бөлек-бөлек жасайды. Бессознательный көп нәрсе жасау. Айтып тұрмын ғой, дұрыс деген. Негізі мен сіздің жаңа айтып жатырған нәрселерді мен өзім ойланып отырмын да. Бала үлкен аманатты. Мен өзім солай қабылдадым. Әрине аманат. Енді мен жас болып босанған жоқпын енді. Бірақ кәдімгі осознанный возрастта босанғасын, әртүрлі возрастта босанады ғой енді әйел адамдар. Бірақ бәрі балаға үлкен бір аманат есебінде қарадым да. Сосын менде анадай нәрсе болды. Бұл балаға мен көңіл бөліп, бірақ қатты маркетингке кетіп қалмаймын деген нәрсе болды да. Бірақ бірінші орында жаңағы баланың тазалығы, жаңа сіз айттыңыз ғой, тазалық, сосын баланың денесін сезінуі, жаңа сіз айтып жатырған нәрселерді зерттеп, бұрын неге шықпадыңыз деймін ба? Негізі сол ол нәрсені мен бессознательно жасап, және шетелдік мамандарды оқып, сөйтіп бессознательно жасадым да. Дайындалдым ол нәрсеге. Енді
мен мына нәрсені айтқым келеді, Мөлдір ханымды оқыңыздар. Себебі бұл болашақ аналарға да, болашақ әкелерге де өте үлкен маңызды. Бізде енді менің деп айта алмаймын, менің енем өте былай айтқан кезде мудрый дейді ғой, өте ақылды адам болды. Сол кісіден мен көп нәрсе үйрендім. Осы нәрселерді жаңағы мен өзім де ойлағанмын, негізі бала дүниеге келгенде массаж жасау керек деп ойладым. Бірақ мен жаңа өзім балама бардым, қай жеріне жасаймын, сол ғой, қай жеріне жасаймын деп сөйтіп ойладым да. Бірақ сол кезде маған айтқан болатын, ол жасамайсың, оны қазір сен тек контакт керек деп. И ата-аналарға да айтарым, жаңағы сіздің курсыңыз қалай аталады? Фитнес сәби. Жоқ, хендлинг, яғни қолмен байланыс деген нәрсе. Соны лучше соны меңгеру керек. Өйткені мен неге айтаймын, өйткені соны меңгермеген адамдар бізге қазіргі таңда мына түсінігі толық қалыптаспаған балалар келіп жатыр. Бала 9-да памперс киеді, бірақ денесі жиіркенбейді, сезінбейді. Яғни 5-тегі бала әлі күнге дейін жиіркенбейді. Бала әлі өзі гашукке бара алмауы мүмкін. Енді оны біз айтамыз, оны туалетный терапиямен үйретуге болады, келтіреді. Бірақ как минимум бала жиіркену керек. Мысалы, бесікте жатқанның өзінде бала не үшін жылайды, жизненный фактор, оған керек нәрсені, мне не комфортно деген нәрсені, менің қарным аш, немесе маған комфортно жағдай болмай жатыр деген нәрсеге жылайды. Осы екі нәрсе ғой, балаға жылайтыны. Бірақ жағдай нәрседе бала кіші дәретін жіберіп қойса да, үлкен дәретін жіберіп қойса, жата береді сағаттап. Бұл денедегі осы тактильді сезімдердің дұрыс қалыптаспауы, яғни жаңа сіз айтып тұрған жаттығулардың, телесный контактылардың көп болмағандығының салдарынан. Бұл жерде біз енді ата-аналарды негізі мен көп кінәлаған жақсы көрмеймін. Неге? Өйткені бізде мындай нәрседе, мен өзім баланы дүниеге келгеннен кейін мен келесі күні айтпаймын, мен не істеймін деп. Енді мен өзім осыншама жаста босанып тұрмын, 27 жасымда босанып тұрмын. Енді мен дайындалып бардым, бірақ мен ойладым да, даже дайындалғанның өзінде де ешқандай адам дайын болмайды. Мен айтайын, ешқандай адам 5 рет бала босанса да ол дайын болмайды. Ондай өтірік нәрсе. Дайын болып бар деген. Мен соны түсіндім, өйткені мен осы теманы зерттеп жүргенмен, бірақ келесі күні мен баланы қолға алғанда мен ойладым, мен не істеймін енді деп. Андай бір потерянный не болды да, қорықтым, не істеймін енді. Бала мынандай кішкентай, мен не істеймін деп. Сосын өзім сабырға келтіріп, жай ғана баланы жақсы көріп, құшақтап деген нәрсе болды. Бірақ жас аналарға, мысалы, олар да ойлауы мүмкін. Мен не істеймін деген сияқты. Жаңағы сіздің айтқаныңызды айтқым келеді. Тек қана баламен жанасу, баланы сыйпау, сезіндіру, жылы жерге ұстау, аяқ қолын былай қазақша айтқанда ербеңдетпеу деп айтады ғой. Сол нәрсені айтыңызшы. Аяқ қолды ербеңдетпеу керек, бірақ та баланы қатты қысып, құндақтап тастауға, азынан кешке дейін бесікке байлап тастауға тоже болмайды. Ол нәрсені білу керек. Бала өзінің денесін тану үшінде жеңіл түрде құндақтауға болады, чтобы қолдары қатты ербеңдеп, рефлекс маро оянып қайта балаға дискомфорт тудырмау үшін. Рефлекс мароны негізі көбінесе стресс рефлексы деп айтады ғой, баладағы стресс жағдайын көрсетеді депті. Поэтому желательно ол нәрсені оята бермей, алғашқы айларында мүмкіндігінше баланы жеңіл форматта орап қою керек, бірақ аяқтары бос тұру керек. Аяқтар бос тұру керек, өйткені бізде тазобедренный сустав, ол аяқтар бос, еркін тұрған кезде ғана головка ішіне кіріп правильно өседі. Когда аяқты қысып бесікке байлап тастаған кезде, головка сыртқа шығып кетеді. Дұрыс өспейді. Сол себепті желательно баланы қатты қысып бесікке байламаған жөн. Сосын жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап берейінші, ДЦП балалар деп не істедіңіз ғой? Не жасайды бұл кезде депті. Практикамда өте көп болды. Ондай балалар прям осы недавно ғана 2 бала қатарынан келген. Недавно емес, то есть алдында келген, уже нәтижесін көрдік та недавно. Өзім в шоке бола деп айтсам болады, реально. 2 бала келді, екеуі де бізге 2 айында келген. 2-2,5 айында келген. Екеуі де 32-34 аптасында туылған. Бірінші мамаша мені білмейді, мені танымайды, бірақ рет бізге массаж курсына келді. Бізге келген кезде жаңа шалқалап, жылап, алақ, жылақ, сондай бала болған. Но 10 күннің ішінде бала өзінің денесін танып, ішімен жатып, қолдарын опораға қойып, представьте, 2,5 айлық бала қолдарын опораға қойып, оптикалық реакциямен ойыншықтарға қарап, сондай осознанностьпен кеткен.
Содан кейін барып менде енді баламен 1 сағат жұмыс жасайтын болған екен, бізде прием как минимум 5.000 теңге тұрады. Басқа массажистерде 3.000 теңге, 2.000 теңге тұрады. Сонымен не істейді мама? 5.000 теңгесін аяйды, сөйтеді 3.000 теңгеден басқа жаққа алып барады баланы. Басқа массажистерге алып барады, 10 айына дейін әр жерде жүр. Ал бізге бірінші баласын маған массажға алып келген, екіншісі вот осылай 32 неделяда, 32 ма 33 неделяда туылған, 34 неделяда туылған, екіншісін ерте босанып қойған. Ол енді біледі ғой, бірінші баласын маған әкелген. Ол біледі мен қалай жұмыс жасайтынымды. Сөйтеді 2,5 айында ол да баласын алып келді. Оған высокий риск ДЦП деп айтқан. Анаған да риск ДЦП деп айтқан. Өйткені ол 34 неделя, что там нервный система әлі нормально дамыған жоқ. Сөйтеді мен өзім көрдім баланы, мен айтамын, нормально бала, давайте по хендлингу работаем, давайте мынаны істейміз. И мамашаны білетін болған екен, жаным ашып тисе берем ғой, әй келдің ба, қайдасың, өйтсей бүйтсей. Ана мамашаны танымаймын, как будто өзімді тықпалап атқан сияқты боламын да оған. Сонымен ана кісі баласына өтірік айтпасам бір 3 аркетип 4 курс массаж алды менен. Массаж емес, жаңағы моторный антагонизм техникалары, хендлинг бойынша жұмыс жасады. И басында өте көп майда кисталар болған екен. Кисталары болған, 34 неделяда туылған. Бала 7-8 айында еңбектеді пластунский, 10 айында четвереньки еңбектеді, өзі отыруға шығып жатыр, понятие бәрі бар. Сап-сау бала, вообще разница жоқ андай баладан. И содан кейін жарты жыл келмей кеткен жаңағы кісі келеді маған, 2 айында 1 курс алып кеткен. Вот сіз жаңа инстаграмдан көрдіңіз ғой, мынау деп вот сол. Ол кісі 2 айында 1 рет келіп алып кеткен, потом үйіндегілер қымбат деп жібермей қойған, келеді, қарайым, бала уже ДЦП. Балада уже спастика пайда болып жатыр. Бала уже деп жылайды, нормальный адам сияқты жыламайды, көзі вообще қарамайды ештеңеге. 2 айында, 2,5 айында қарап, ішмен жатып, спокойно кеткен бала. Дұрыс уход болмағаннан кейін, дұрыс подход болмағаннан кейін массажистерге алып барған, мамасы жылап тұрып айтып берді маған қалай істегенін, жылатып, шыңғыртып тұрып, былай да созып жасаған. Сосын сіздердің қалай жасайтындарыңызды көргеннен кейін мен баламды сіздерге қайтадан алып келдім дейді. Уже 10 ай. Мен айтам, жаным, мен саған уже ана істегенді істей алмаймын. Істеймін, бірақ мен уже мынау еңбектеп кеткен бала сияқты уровеньға жете алмайсың, уже болды. Өткізіп алдың уақытты. Ярый пример, что 2 айында да келіп тұр екеуі де 32-34 аптада туылып тұр. Но видите, правильный уходпен, правильный подход болған бала, нормальный бала сияқты развивать етіп кетті. Еще плюс оның басында киста бар, ананың басында киста жоқ. Но просто недоношенный болып туылды. А мына бала ДЦП күйінде қалып қойды. И антагенезде мен Лупандина Болотова осы антагенез саласының негізін қалаушы, кітабы бар, сидеть, ползать, ходить деген түрлі кітаптар шығарған өте мықты кісі. Енді бұл антагенез деген новый сала ғой, өзіңіз де білесіз да. И негізін қалаушы кісінің өзі де жап-жас бір 40-та ма, білмеймін, такой красавица, короче. Сол кісі келіп офлайн практикасынан өткен кезде бізге өзінің практикаларындағы ситуацияларды айтып берді. Бала ДЦП болса да, недоношенный болса да, басында үлкен киста болса да, КТ-дан прям сол проблеманы көрсетіп тұрса да, движениесі сап-сау болады. Егер де ол осы техникалармен жұмыс жасайтын болса. Оның Россияда өте үлкен реабилитационный центр бар, и қанша балаларды біз осылай сап-сау қылып шығарып жатырмыз деді ғой. И мен соған сендім, конечно, сөйттім да жаңағы баладан сондай нәрсе жасадық. Поэтому антагенездің этаптарынан дұрыс өткен бала просто так еңбектеп жүріп отырған емес, оларды түсінікпен жасаған бала. И вот біз сол нәрсемен жұмыс жасаймыз. Әрбір этапта, аунау этабында болсын, отыру этабында болсын, еңбектеу этабында болсын, бала больше болса, ұзағырақ болса, кейінгі этапқа шығуына мықтырақ фундамент болады. Мамалар соны түсіну керек. Хаппа деп жүріп кетті емес, жүргенге дейін жүріп, ол постепенное уменьшение площадь опоры деген нәрсе бар. Постепенно баланың тірек жасайтын бөлшектері қысқарады. Данный момент туылған кезде бала не істейді, шалқасымен полный жатады ғой жерде, бүкіл денесі жерге жатып тиіп жатады. Одан кейін бала ішімен жатады, қолдарына, полный білектеріне опор жасайды да, тек қана басын көтереді. Уже қысқарып жатыр, азайып жатыр. Баланың тірек жасайтын площади қысқарып жатыр. Уже 4-5 ай болғанда бала бітіп жатып алмайды, ол уже алақандарына қояды да денесін, кеудесін көтере бастайды.
вот площадь тағы қысқарып жатыр. Потом уже бала косой сиденьеға шығады, бір боком отырып шығады, уже бір қырымен отырады, кәдімгідей денесінің жарты бөлігін жерден көтере алады. Одан кейін уже балада пластунский еңбектеуге шығады. Пластунский еңбектеу это өте ауыр процесс. Массажистер мүлдем бұл нәрсеге мән бермейді. Мамалар вообще, мен өзім оқыған кезде өмірімде бірінші рет естігем, пластунский деген не деп ше, кәдімгідей ана чатта общий отырмыз, сұрауға ұялам, пластунский деген не деп сұрауға ұялам. Кілең орыстар ғой, енді сөзімді де дұрыстап жеткізе алмаймын, ана жерге сабақты түсініп жатырмын. Сөйтіп пластунский еңбектейді бала. Пластунский еңбектеп болғаннан кейін четверенькіға шығады. Четверенькіде 4 точкаға опирается. 2 қол, 2 тізе. Площадь опоры тағы қысқарып жатыр. Потом уже бала отырады, седалищный бугрыға ғана отырады, и 2 аяқ қана болады, и бүкіл дене уже свободный плоскостьте тұрады, жоғары жақта. Тағы да площадь опоры қысқарды. Ең соңында бала не істейді? 2 аяққа тұрады. 2 аяққа тұрғанның өзінде ол бүйтіп ровно тұрмайды, 2 аяғын талтайтып тұрады. Потому что стай алмайды ол баланы сәл. И постепенно аяқтары бір-біріне жақындап, қабырғаларды жағалап, нормально тұрады. То есть бала туылғаннан бастап жүріп кеткенге дейін осындай поэтапно жерге тиіп тұрған бөліктерін көтереді. Ол жүрес отырып, сосын ходунокқа салып жүргізіп жүру, это грубая ошибка. Ол бала ертең вот сіздерге келуі мүмкін, да, обязательно сөйлету үшін құлай береді, сүріне береді, дұрыс жеткізе алмайды ойын деген сияқты, да, мысалы. Вот поэтому баланың әр этапта ұзақ уақыт мықты болғанын қадағалау керек. Мықты еңбектеген. Баланың табиғи жолмен дамуына мүмкіндік беріңіздерші, өтініш деп айтсаңшы. Анау бір недавно бір рилс көріп қалдым да. Мағынасы мынандай: анам мені еркіндіктен айырды дейді да. Сондай рилста, и ана жерге шығарады. Ходунок, беговел, короче, шезлонг, анау, мынау дегендерді шығарады да. И анам мені еркіндіктен айырды деп жазған да. И тік аналардың суреттері шығады ше. Бұрқ етіп көзіме жас келді ғой кәдімгідей. Анам мені еркіндіктен айырды деген жаман естіледі ғой негізінде. Біз жақсы нәрсе істеп жатырмыз деп ойлаймыз ғой. Жұрттың бәрі шезлонг алып жатыр да, мен де шезлонг алып берейінші, 150 мың теңге тұратын, өзі қозғалатын шезлонг деген сияқты да, мысалы. Или болмаса ходуноктың түрі бар. Алмаңыз керек емес. Ходуноктың түрі бар да, мысалы. Мен балам отырғанды жақсы көреді, ол отырмаса жылайды деп отыратын подушка алып береді да, мысалы. И оның барлығы баланың қимыл қозғалысын шектейді. Сол арқылы, құрметті аналар деп айтайын, сол нәрсені рекомендовать етіп жүрген массаж мамандары да сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, баланың болашағына балта шауып жатырмыз. Потому что бүкіл нәрсені элементарный қазір айтады ғой. Біз мысалы бұрын қалай ойнайтын едік? Саз балшықпен ойнайтын едік, я. Жерде отырып алып қазып ойнайтын едік, шыққып ойнайтын едік да. Зато біз күшті болып өстік та, көп нәрсені біліп, развитый болып та. Балаға қазіргілер қайтеді, бәрін дайын қылып алып береді ғой. Балада фантазия дамымайды ше. Сол себепті кішкентай балаға мен айтам, не керек? Мамасының махаббаты. Бір күнде сапалы уақыт, хотя бы жарты сағат ана балаға: "Вау, осыны білдің ба? Осы аяғын алдың ба сен? Күшті тұрады екенсің. Қандай керемет!" Вот сондай прям андай эмоциямен баланың жасағанына поддержка. Мысалы, өйткені ше, андай нәрсе ғой. Мен мысалы элементарный ағылшынша үйренгім келіп жүр да, қиын ше маған. Қиын да, андай қиналасың ғой, ағылшын тілін жаттау керексің, грамматика, анау мынау. Вот тоже так же балаға аунау қиын. Ол нәрсеге поддержка керек. И артынан приятное подтверждение керек. Молодец, күшті аунадың сен. Біз балаларға сөйтеміз обязательно. Тек қана поддержка. Балаларға керегі сол. И ол нәрседен кейін, мысалы, тағы да бір нәрсе, аналар баланың поэтапный правильный развитиесін білу керек. Содан кейін қандай зиянды жаттығулар жасауға болмайтындығын да білу керек. Ол нәрсенің барлығы менің парақшамда бар. Жақсылап бір ақтарып қараса, біраз нәрсеге көздері жетіп қалады, біраз нәрсені көріп қалады. И сол арқылы балапандарын көптеген қауіптен қорғайтын болады. Өйткені шынымен де вредный гимнастикалар бұрынғы уақытта динамический гимнастикалар деп айтады. Ол нәрселерді баланы лақтыру, созу, қолынан не істеу, айналдыру, еңкейту, тұрғызу деген сияқты оның барлығы баладағы физиологиялық тұрғыдан былайша айтқан кезде омыртқасына өте үлкен зиян алып келетін жаттығулар. Жаңағы айтқан бірден бір грыжаның себепкері осы. Сол себепті олай жасауға болмайды. Жүріп кету емес мақсаты, баланың қазір жүргені емес,
қашан жүргені емес, қалай жүргені маңызды. Қашан еңбектеген емес, қалай еңбектеген маңызды. Баланың 6 айында отырған емес, 8 айында отырса да оның дұрыс отырғаны маңызды. Бала 10 айында отырса да кешікпейді негізі. Самый главный еңбектеу керек. Вот сол нәрсені білу керек та. Мен мысалға дым асықтырмаймын балаларды. Еңбектей алған бала ол обязательно отыра алады. Еңбектеп барып отырған дұрыс та. Я Вот солай. вообще көп ата-аналардың қорқынышын сейілтіңіз деп айтсам да болады. Иә. Себебі даже менің өзім маман болғанның өзінде де мен мысалы көп нәрседен қорқасың да. Айтады ғой, балағының табанына кірген жаңағы несі мен маңдайыма кірсін деп ауырсынғаны, мен лучше оны мен сезінейін деген сияқты нәрсе да. Оны мама болғаннан кейін вообще сезінеді екенсің. Иә, конечно. Бұрын енді біздер балалармен былай жұмыс жасаған кезде әрине оны сезінесің, бірақ аналардың не сезінетіні маған қызық болды. Өйткені енді ол кезде менде бала болған жоқ. Енді мен өзім балалармен жұмыс жасайсың, жақсы көресің, бірақ бәрібір ананың сезімін ешкім жеткізе алмайды. Әрине. Ешкім ешқашанда жеткізе алмайды. Сол себепті мысалы мен өзім үйден балама массаж жасамаймын деп айта алмаймын, жасаймын. Бірақ жаңағы мен айтқан массаждар қолдарын, аяқтарын сезіну мақсатында. Бірақ мен оны жұлқыламаймын. Жауырынын там шығарам деп көтермеймін, былай айтқан кезде. Ол өзі физиологически дамиды, бірақ баланы мен тексертіп отырамын. Тексертіп, жақсы, бәрі деген сияқты. Просто жай ғана балаға жақсы көріп, оны көп уақыт былай арнаймын деп айтсам да болады жұмыспен жүргенде. Бізде қорқыныш көп та ата-аналарда. Туған бойда, себебі қазіргі таңда бұзылысы бар балалар өте көп. Бізде қазір 2 центр бар, Ақтөбеде және Алматыда. Шыны керек, Алматының өзінде бізде былай, енді нақты санын қазір білмей тұрмын, бірақ 100 бала нақты бар. Ақтөбеде уақытқа келеді. Иә, Ақтөбеде одан да көп. Ақтөбеде бір где-то 120 баладай бар. Очередьте тұрған балалар көп. Менің командамда 22 специалист жұмыс жасайды. Бірақ 22 специалисттен әлі очередьке түсе алмай жүрген ата-аналар да бар. Себебі бала саны өте көп. Мен аналардың қорқынышын да түсінемін, бірақ соны пайдаланып маркетинг есебінде қолданбаса екен деймін. Баланың табиғи дамуына мүмкіндік беру керек. Жаңа сіз дұрыс айтып жатырсыз, мысалы менің шезлонг не алатын жағдайым жоқ деп айта алмаймын. Иә, бірақ қымбат шезлонгтармен ала аламын, бірақ мен шезлонгты оған өз басым қарсы болдым. Өйткені мен білемін, что ол баланың вестибулярный аппаратын бұзатыны. Вестибулярный аппарат, мен алдын айтып жатырмын, мына пост шығарында, егер мен инстаграмды көрсеңіздер, бесікке тербету зиян деп. Мен тақырыпты солай алдым да. Это триггерит. Это очень сильно триггерит. Неге? Өйткені бәрі кіретте, қалай бесікке жату зиян, ол деген мен баламды бесікке жатқан, сен де бесікте жатып өстің. Иә, бесікке жатып өстің, мен бесікте жатып өстің. Бірақ қазіргі заман балалар емес. Былай да, жоқ, бесікке жатқызуға болады деп. Сосын барып айттым да. Сондай тақырып алдым да, сосын барып айттым. Бесікке жатқызуға болады. Бірақ бала ұйықтап кеткеннен кейін тербетуге болмайды. Бала ұйықтап кеткеннен кейін тербетуге болмайды. Неге? Себебі бізде вестибулярный аппарат деген нәрсе бар. Ол біздің тыныштығымызбен мына мидың демалуына әсер етеді. Ал егер ол тоқтамай тербете беретін болса, баланың миы демалмайды. Иә, ол ұйықтайды, бірақ ми демалмайды. Сол себепті қазіргі таңда бізде СДВГ балалар өте көп. Жыбырлақ бала емес, СДВГ балалар. Жыбырлақ бала ол атадан, әкеден беріледі. Ол бір ақылды тентек деп айтады ғой. Ал бірақ бізде мынадай нәрсе бар. Адреналин, ноадреналин деген бізде гормон бөлінеді, мидан бөлінеді. Ал егер сол гормон вестибулярлы аппарат демалмайтын болса, сол гормон шамадан тыс бөлінеді. Ал ол бөлінген кезде не істейді бала? Ол гормон шамадан тыс бөлінген кезде бала өзін қоярға жер таппайды. Ол ойнағысы келеді, ойнайды, бірақ жүгіре береді. Былай айтқан кезде жүгіре береді. Мына ойыншықтан ана ойыншыққа, одан ана ойыншыққа, одан мына ойыншыққа. Фокус теряется. Иә, сосын бір затқа зейінін жоғарыландыра алмайды. 15 минутқа былай айтқан кезде ата-аналар айтып жатады, мен баламен 15 минут жұмыс жасау қиын деп. Иә, қиын. Даже 5 минутта жұмыс жасау қиын болуы мүмкін. Өйткені жаңағы біздің ол гормоналды деңгейде уже бұзылыс болады да. Сол үшін білмеппін, мына информацияны прям күшті айтып бердіңіз.
сол мына вестибулярлы аппараттың проприцепцияның бұзылуына біздер кейде қолымыздан жасап аламыз да. Дүниеге сау болып келген баладан қолымыздан жасап аламыз. Иә. Баланы тербетуге болады, бірақ шамаданыс емес. Ұйықтаған кезде ол ұйықтау керек. Ол уже ми демалу керек та, оны тоқтамай. Мен былай шығардым. Электронды бесіктер зиян деп шығардым. Электронды бесіктер зиян, өйткені мындай жағдай болуы мүмкін да. Қазір баланы тербетіп қойын да, мен барып шай беріп тастайын деп. Ол тербеле береді. Ол тербеле береді, и ол тоқтамайды. Баланың миы постоянно шайқалып тұрады. И ол нәрсе зиян. Біздің ата-бабамыз былай айтқан кезде олар өте ақылды болған да. Былай мудрый деп айтады ғой. Олар оны білген. Бесікте жатқанда жаңағы рефлекстерін басып, бала шошымасын деген сияқты. Бірақ олар шамадан тыс артық тербетпеген, былай айтқан кезде. Жалпы, жаңа сіз айтқан рефлекс маро сақталып қалған балалар бізге келеді. Бала, яғни бір нәрсені несеген кезде қорқып қалады. Былай түсіндірейінші, рефлекс маро деген нәрсе қандай? Рефлекс маро деген нәрсе, ол адам жолдан өтіп келе жатады да. Жолдан өтіп келе жатты, машина келеді ғой, қорыққаннан тұрып қалады. Жүгірмей қалатын адамдар бар. Білетін шығарсыздар, бар деп ойлаймын. Мен жаңа айттым ғой, менің қызым мысалы тұрып қалады солай. Тұрып қалады. Бері келсе келтіре алмайсың ғой, тұрып қалады сол жерде қатып. Қазіргі таңда бізде сондай оқушылар өте көп. Интересно. Ол мысалы онымен кім жұмыс жасайды? Онымен жұмыс жасайтын сенсорлы интеграция маманы және рефлекспен жұмыс жасайтын арнайы маман жасау керек. Сол кезде ғана ол бала былай айтқан кезде шығады. Жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, бастапқы 3 ай өте маңызды деп. Мен енді бұрын ересек балалармен жұмыс жасаймын ғой. 3 жастағы, 2 жастағы, 1 жастағы деп айтайықшы. Бірақ оған дейінгі балаларды мен өте қатты зерттемейтін. Рефлекстеріміз тексереміз, специалист тексереді, сосын давай деп сонымен уже кете береміз. Бірақ былай с душой кіріп кетпеппін, мен оны мойындаймын. Себебі мен осы уақытқа дейін өте кішкентай балалармен жұмыс жасаған жоқпын. Бірақ өзім балам дүниеге келген кезде мен таң қалдым да, что мен инстаграмға шығарғанмын. Бүгін келдік, мынадай қызық жағдай болды. Үйге педиатр келді тексеруге, врачмен, медсестрасымен. Сосын кіріп келген кезде айтып жатыр да, Айзере қалай деп, мен бүйтіп отырдым, Айзере жақсы деп, сосын айтады, біз сізді көреміз деп айтады. Біз сізді көреміз, біз білеміз сізді. Қазір рефлексын тексереміз. Мен айтамын ғой, ол ана рефлекс жақсы, мына рефлекс жақсы деп сөйтіп айтып жатыр ғой. Сосын күлет, сонда да тексеріп берейік деп едім. Конечно, сол үшін шақырдық қой деп. Сосын мен жаңағы педиатрға айтып жатырмын да, неге сіздер осы нәрсені мен если педиатр болсам, если мен айттым, мен маман болғасын білдім де, бірақ мен маман болмайтын болсам, мен баламды шығарып алып үйге мен отыратын едім, не істеймін енді деп. Мен хотя бы мен айттым, пожалуйста, вот менің шынайы жүрегімнен шыққан сіздерден запросым, өтінішім, пожалуйста, хотя бы бір бетке, бланкаға мынадай рефлекстер бар деп шығарып беріңіздерші, жаңа туған анаға ұстатып беріңіздерші, міне осы бар, мен саған осыны тексердім, мынау жақсы, осылар жақсы болса, балаң шошып не істеп жатса, просто қолынан былай жаса, 5 минутка жасаңыздаршы деп. Өйткені мен оны инстаграмға шығарған кезде былай бум болды, ата-аналар айтып жатыр, мен тексерген жоқ, қалай солай деп. И мен оны просто шығара салдым да негізі. Сосын мен айттым, ол мынадай рефлекстер болады, мынадай болады, ол 3 айға дейін, максимально 6 айға дейін, максимально 4 айға дейін дамиды, сосын ол кетеді, баланы 2 қолын сосын аузын ашады, это нормально, ол сондай болу керек, рефлекс деген сияқты нәрселерді салған кезде бәрі жазып отыр, сақтап қойыңызшы деген сияқты. Өйткені мен сол кезде түсіндім да, мен оны білемін, но неге оны бір маман айта салмайды? Неге 5 минут сіздер енді бастап жатырсыздар? Мысалы мен барлық бізде мындай нәрсе да, бала дүниеге келгенненге дейінгі нәрсені айта берді. Сен токсикоз боласың, ана боласың, стресста боласың, это нормально деген нәрселерді айтады да, бірақ дүниеге келгеннен кейін нәрсе что-то есік жабылып қалады да. Но айтылады, бірақ ол түсініксіз айтылады. Өте түсініксіз. Мысалы мен түсінбедім. Мен просто өзім рефлекспен жұмыс жасайтын болғасын мен түсіндім. Мен рефлекспен жұмыс жасамасам мен түсінбейтін едім. Көбісі түсінбейді. Сосын тактильді жүйелерді. Мен мысалы, маған оны біреу өзім білмейтін болсам, мен мүмкін түсінбес пе едім.
баланы мындай нәрседе ата-аналарға біздер кеңес айтамыз. Баланы үлкен дәретіне ұзақ жатқызып қоймаңыздар. Біздің басты 3 айға дейінгі нәрсеміз баланың тазалығы, қарнының тоқтығы, оған комфорттық жағдайы жасауымыз, сосын оны көп құшақтау. Құшақтауға қорқатын баласын ұстауға аналар бар. Бірақ өтініш, енелерге, біреулерге ұстатып қоймаңыздар. Оны баланы өзіңіз ұстап, ең болмаса сипау керек. Ең болмаса арқасынан 15 минутқа бір 15 рет санап сипап шықсыншы, болды. Мысалы мен солай айтамын да. Ол бізде мындай нәрсе. Енді бәрі көмектескісі келеді, қорқады ұстауға деген сияқты. Басқа біреуге беріп қояды, ұстай тұршы, былай жасашы деген сияқты. Енді осы жерде мен өзімнің енемнің ақылдылығы деп айтамын, маған алып келе береді. Постоянно өзің ұста, өзің сипа, аяғынан ұста, аяғын сүй, қолын сүй, көп нәрселерді. Ал оны айтпайтын адамдар да болуы қызғанатын енелер де бар ғой. Может ол қызғану болуы да мүмкін, бірақ ол жай ғана білместік те болуы мүмкін. Бізде былай айтқан кезде логопед ана деген курс бар. Ол курстың мақсаты, ол өте төмен бағада жасалған курс, бірақ ол жерде аналардың сауаттылығын ашу мақсатында. Ол жерде көп қорқыныш бар, сол қорқынышты сейілу мақсатында жасалған да. Жаңа мен айтып жатырмын, дәретін сезінбейтін балалар бар, сигнал келмейтін. Көп аналар, оказывается, это норма деп жүруі мүмкін. Что бала бесікте жатыр, и оған неприятный екенін сезінбейді. Ашқан, ой, боқ қалыпты, давай тазартайын деп жүруі мүмкін. Бірақ ол бала тітіркену керек, жиркену керек деген сияқты да, сондай нәрселер. Жаңа нені айтып жатсыз ғой, жаңа сезіну керек деген нәрсені. Мысалы, мен өзімнің қызымда наоборот, сол прям көп сияқты да, допустим, жаңағы там кетсе киіміне все болды, катастрофа. Ол даже жасы уже 4-ке келіп жатыр ғой, киімім су болып қалды деп нормально айтпайды ол. Ол сола қалай деп айқайлайды, кәдімгі түсінбеймін мен. И там мұрны ағып баратады ғой. Оны да прям мама мұрным ақты деп айтпайды да. Мұрным ақты деп бақырады, прям нервничать етіп бақырады да. И мен айтамын, жай айта берсейші, түсінем ғой деген сияқты ше. Ол нәрсене ол бұзылыс болып табыла ма? Біздер бала жатырға біткеннен бастап бізде сенсорлы бұзылыстар дамиды. Сенсорлы бұзылыс дегеніміз не? Бұзылыс емес, сенсорика дамиды деп айтайыншы. Сенсорика дамиды. Ол қандай? Бала ананың құрсағына біткеннен бастап, яғни бастапқы 4 апталарында балада нервная система деген нәрселер дамып бастайды. Яғни баланың жүйке жүйесі дамиды, ол кішкентай болады, сосын ол жаймен ары қарай кете береді. Ол іште аунайды, естиді, жарықтарға шошынады, қатты звуктарға шошынады деген сияқты. Бар ғой апта бойынша. Енді былай айтайық, ана қатты стрессте жүруі мүмкін, стресс болуы мүмкін. Не үшін бізде қазақ халқында аналардың, жүкті әйелдердің жалпы жағдайы, жай-күйі өте маңызды деп айтады. Өйткені ол болашақ адамды тәрбиелеп жатыр. Жатырға біткеннен. Ана бар ғой, мен балам 6 айлық болды, енді қалай тәрбиелейін десе, сен 6 айға кешіксің ғой деп айтатын. Сол нәрсе барды. И бала дүниеге келді. Дүниеге келгеннен кейін бізде негізі ол іштен қалыптасып туылады. Былай айтқан кезде сенсорлы жүйелер. Ал бала дүниеге келгеннен кейін біздер баланың бастапқы 7 бағытта тексереміз. Яғни ол қандай? Ол тактильді сезімшелер. Тактильді дегеніміз жанасу, жаңағы жиркену, жиркенбеу, гиперсезімталдылық бәрі. Одан кейінгісі проприцепция. Яғни баланың тепе-теңдікті сақтауы, өзінің денесін басқаруы, оң қол сол қолын ажырата алуы, вестибулярлы аппарат. Вестибулярлы аппаратта дәл сондай мышықтың дамуы деп айтамыз. Мозжечковая стимуляция деген сөз еститін шығар. Сол вестибулярлы аппаратты дамытуға арналған, былай айтқан кезде мышықты дамытуға. Одан кейінгісі көріп қабылдау. Жаңа сіздер глазной контактпен жұмыс жасайсыздар, онымен біздер де жұмыс жасаймыз да. Глазной контакт болмаған кезде ол да гиперсезімтал немесе гипосезімтал деп аталады. Одан кейінгісі дәм сезу. Мысалы, мынадай нәрсе бар, мен балам ет жемейді дейді. Көп қой. Былай деп айтады, мен картошкаға араластырып блендермен, даже оны былай сұйық қылып берсем де, ол ет араластырып жіберсем, сразу түкіріп тастайды дейді. Яғни гиперсезімтал балалар. Немесе лоқсы деп андай балалар бар, жемеймін деп сөйтетін балалар бар.
осындай біздің балаларымызда енді естіп қабылдау бар, көріп қабылдау бар. Есту және оны қабылдау, сосын айту деген нәрсе бөлек. Иә. Есту деген бөлек нәрсе. Есту мүлдем былай естиді бала, құлағы жақсы естуі мүмкін, бірақ атына қарамауы мүмкін. Бірақ мультик қоссаң көріп келуі мүмкін. Деген сияқты нәрсе да. Оның бәрі сенсорика. Ал енді жаңа сіздің сұрағыңызға, біздің денемізде гиперсезімталдылық және гипосезімталдылық деген нәрсе бар. Бала егер гиперсезімтал болса, жаңадай болады. Ол мындай нәрсе, мына нәрсені айтайыншы. Егер бала жиіркеніп, тамақ жемей, немесе үстіне тамақ тиген, бәрі аутист деген сөз емес деп айтайыншы. Өйткені бізде қорқытып тастағанда ата-аналарды. Көзіне қарамай ма аутист. Мен осы нәрсеге қорқатын болдым ғой последнее время, айтып кетейінші. Сөзіңізді бөлдім кішкене. Біреулер айтады ғой, аутизмнің белгілері қандай. Бала бір бағытта теңселеді, бір істейді, бір істейді. Мен прям осы соңғы 3-ші баламда, мен көп көріп кеттім да сондай нәрселерді. И прям қорқа бастадым ғой, как будто мен балам сондай емес па. Мен балам ойнап теңселеді да, мысалы. Но ол ақылды теңселеді да бүкіл нәрсені. И соңында жаңағы сізге айтқан 4 жастағы қызым, 4-ке толатын қызым, соны ойлап бастадым. Күйеуім айтады, кетші қумаш, жындыма сап-сау бола ғой бұл дейді. Мен айтып қоямын ғой, оған қарамасаң ол сондай болып кетеді екен деп кәдімгідей. Негізі ондай болып кетпейді, ол солай туылады, по идее, аутизм болып, Жоқ, ол нәрсе, ол мысалы жаңағы сіздің неңіз бар ғой, курсыңыз, сол курсқа қосып қойыңыз негізі дейсің. Ол жақта тактильді сезімді негізі аналар дамытады. Мысалы, баласын тастанды балалар бар ғой. Тастанды балаларға, былай айтқан кезде, қазір мен осы тақырыпқа келейінші, жаңа сіздікін аяқтап тастайын. Ол жаңағы гиперсезімтал, гипосезімтал деген нәрселер болады. Егер бала гиперсезімтал болады, мысалы қарапайым адамдарда, ол менде де болуы мүмкін, ол сізде де болуы мүмкін. Бірақ оны түзету керек. Оны түзетуге болады. Қазір мен 1-2 жаттығуларын айтамын, былай айтқан кезде. Гипосезімтал балалар бар. Гипосезімтал балалар, егер жаңағы үлкен дәретін жеріп қойса, кіші дәретін жеріп қойса, былай айтқан кезде үлкен дәретімен ойнап жиркенбейді бала. Иісті неге қарамайды. Сосын ол үстіне су құйып кетсе де сонымен жүре береді. Қанша жасынан сол нәрсе, мысалы, иіске неге қарамай? Енді иіс сезудің қазір 3-4 айлығында балалар иіс сезбейді, олар мамасының иісін ғана сезеді. Бірақ резкий запахтар, жаңағы мысалы духи сеуіп алып баланы бүйтіп ұстайтын болсаң, ол тұншығады. Ол оған как леп сияқты да. Болады ғой, баланы далаға шығарсақ деп демала алмай қалады, ұмытып қалады, былай айтқан кезде. Сондай сияқты болып сезіледі. Ол где-то балаларда бір 6-7 айларында бастап қалыптасады. Ал енді жаңағы сіздің қызыңызға қалай жасауға болады? Бұл балада біздер сенсориканы негізі осы 3 айдан бастап дамыту керекпіз. Мысалы, мен қазір қызыммен қалай жұмыс жасап жатырмын. Мен қазір қызыма, бізде мынадай нелер бар, сенсорный шариктар бар. Сол шариктарды аламын да, қолына жылы нәрсені ұстатам, сосын оны алып тастаймын да, резко салқын нәрсе берем. Ол андай шошып кетеді да. Это нормально, это классно. Что бала сөйтіп реакция береді. Ол дене тітіркену, маған жағымды, маған жағымсыз, мне неприятно, мне приятно, о, это что такое деген сияқты, бұл не деген сияқты балада процесстер жүру керек та. Былай айтқан кезде. Ерте бастап керек емес, 3 айдан бастап дамыта беріңіздер. Сосын әртүрлі сенсорный мочалкалар, әртүрлі материалдар, оны балаға жасату керек қазірден бастап. Арқасына, сосын балаға оны жүргізген кезде 2 қолға бірдей жасауға болмайды. Бір қолдан ғана жасау керек баланың денесіне, сосын 2-ші қолдан жасау керек, табанына жасау керек, 2-ші аяғына жасау керек. Яғни реттілік, кезеңділік болу керек. Бірақ баланың арқасына жасау керек міндетті түрде. Жаңағы ғой, сипалау, не деген нәрселерді сол жастан бастап дамыта беру керек. Сосын, ал енді егер баланың жаңағыдай памперске жатпағанын, жиіркенбейтінін сезін уже ата-ана көріп бастаған кезде, ол сразу надо бить тревогу деген нәрсе бар. Сол кезден бастап баланың жөргегін жиі ауыстыру керек. Бала уже сеп қойса, резко көтер. Мен қызым мысалы көтер болады да, жатпайды көтер. Сосын ол андай нәрсе да, баланы үйрету керек. Кез келген баланы үйретуге болады. Басында менің қызымда мысалы үлкен дәретін жөріп қойса, ол жата беретін да. Но мен постоянно қарап ауыстыра беретін. И одан кейін ол уже жатпайды. Ананы қашан естегенше қиын да, машинада жатқан кезде. Мен қазір айтқаныңызға қарап ойланып отырмын да. Онда менің баламның сезімталдылығы төмен. По идее ол гипотоничный да? Жоқ, мындай нәрсе.
кей жағдайда сезімталдылық төмен жоғары болып бірге кездесуі мүмкін. Мысалы бала Кейбір кіші нәрселер, дәретін сезінбеуі мүмкін. Ол үшін жай ғана баладағы общий тактильный жүйені дамыту керек та. Мысалы бала жаңағы шыңғыруы, жаңағы неприятный сезінуі, сезінбеуі де тактильді бұзылыс болып саналады. Ол былай айтқан кезде кез келген адамда болуы мүмкін. Кез келген адамда болуы мүмкін. Ол үшін былай нәрсе да, мен балам гиперчувствительный, ойбай, мен балам гипочувствительный деп тауда тасқа басын соғудың қажеті жоқ. Жай ғана үйден сенсорный коробка жасап қойып, жай ғана сол тек қана сенсориканы, тактильді жүйені дамыта беру керек. Мысалы енді қазір нелер көп қой, неше түрлі ойындар көп, я осыны істесең балаң осы жері дамиды, өстесең бүйтеді деген сияқты. Ютубта да көп, допустим, да. Но менің білуімше, көп естіп атам, маршрут сызу керек деген нәрсенше. Мысалы сіздерде қалай ол нәрсе? Көп қой, мысалы жаңа сіз айтасыз да, ойындарды істету керек. Түсініп тұрмын, бірақ енді прям окей, мен баламда это нормально шығар да, ол нәрсе тек қана сол жері ғана сөйтіп тұрған шығар. Өйткені осознание барлығы нормально. Есть андай балалар, шынымен жұмыс жасау керек. Олармен сіздер тоже разброс жасайсыздар ма или кәдімгідей бір графикпен жұмыс жасайсыздар ма? Бізде мынадай нәрсе бар да, маршрут құру деген нәрсені шаблон деп ойлайды да көбісі. Жаңағыдай мен солай ойлап отырмын, негізі маршрут деген барлық балаға бір шаблон құрып қоятын шаблон деп ойлайды бәрі, бірақ ол шаблон емес. Мысалы біз айта алмаймыз ғой, барлық бала 6 айда отыру керек деп. Мен қызым отырмауы мүмкін, для меня это нормально. 10 айда отыру мүмкін деген сияқты. Біздің саламызда да дәл сондай. Мысалы бұзылысымен келген балалар, олар былай айтқан кезде біз оны жеке диагностикадан өткіземіз. Бізде 300 сұрақтық не болады, балаларға арналған сенсорлы бұзылыстарға арналған диагностика деп аталады. Ол кәдімгі дәл солай аталады. Сенсорлы бұзылыстарды, сенсориканы тексеруге арналған диагностика. Ол диагностиканың ішінде 300 сұрақтан астам, 300 жаттығулар, 300 тексеретін, былай айтқан кезде әдістері бар. Сол әдістер арқылы баланы біздер өзіміз центрға алып келіп, 1,5 сағат тексеріп, сосын содан кейін шаблонмен шығаруға болады. Шкаламен шығаруға болады. Яғни ол шкалада өзі көрініп тұрады, мына жер жоғары, мына жер төмен. Мынадай балдық шкалада, мынадай балдық шкалада. Мысалы, жаңағы сіздің қызыңызды әкеліп біз тексеретін болсақ, ол қалыпты болуы мүмкін, Қалыпты балаларда сенсорлық бұзылыстар жоқ деген сөз емес. Қалыпты балалардағы жаңағыдай шыңғырып, или жаңағыдай өзін дискомфорт тудыратын болса, біз оны жаңағыдай шкаламен анықтай аламыз. Бұл қалай сезіледі? Мысалы, массаж жасау барысында да гиперсезімтал балаларға неге жылайды деген сұраққа жауап берейікші. Мен де массаж жасаймын, лого массаж жасаймын мен де балаларға. Сол кезде бізде сұрақ туындайды, неге мына бала шыңғырып жылайды? Бірнеше причина бар. Бірінші причина ол қорқып қалған болуы мүмкін. Шок алып қалған болуы мүмкін, қорқытып алған болуы мүмкін баланы. Екіншісі ол стоматологтан қорқуы мүмкін. Аузын ашып тісін жұлса, ой, бізге ашпайды, тіс тиді. Мен қолымда қанша рет тістеп алды бар ғой, шыны керек. Сол үшін ол жерде бізде адаптация деген период бар. Ол период 1 айға созылуы мүмкін. Это нормально. Одан кейінгісі біздің әртүрлі ойлар келіп ойым неден қорқады, не үшін жылайды? Не үшін жылайды деген нәрсе. Гиперсезімтал, гипосезімтал балалар болуы мүмкін. Кейбір балаларға, гипосезімтал балаларға сен баланы сипайтын болсаң, ол сезілмейді. Сол үшін ол жерде массажда бар ғой, екпінді кішкене батырып жасау керек деген нәрсе бар. Сезіндіріп. Бірақ ол жерде тактильді жұмыстар бірінші орында тұрады. Ол массаждан бұрын тұрады. Содан кейін гиперсезімтал балалар бар. Даже бар ғой, мысалы, кейбір адамдар бар, мен шашымды ұстасам, мне это не нравится деп айтады. Ұнамайды, мен ұстамашы шашымды деп. Мен мысалы сондай адам, мен өзім жақсы көрмеймін, мен шашымды біреу ұстаса. Мен мысалы, оған мен өзімді жасадым. Мен сол өзімдегі сенсорикалық бұзылыс деп айта алмаймын, бірақ сенсорлық гиперчувствительностьпен мен жұмыс жасадым. Өйткені мен шашымды прическа жасамын. Мысалы, бүгінгі жасатқанның өзінде де мен ұзақ қандай нервничать отырдым да. И мен оны, ол қалай әсер етеді, ол менің практикамда да өзімнен де сол нәрсені өткіздім да. Ал балаға ол как будто денесінен утюгпен өткен сияқты чувство болады. Ол шыңғырады, қатты айқайлайды. Сосын мысалы шашына жайлап ұстайыншы десе, ол одан сайын нервничать етеді. Мысалы мен шашына бүйтіп жайлап ұстасам, мені өте қатты нервировать етеді да ол нәрсе. Сондай бар. Сосын ал ол балаларға біз қалай жасаймыз? Мен жақсы көремін, когда мен шашымды қатты жасаса. Қатты жасасын, мен өзім сразу айтамын, қатты жасай беріңіз деп.
Өзім массаждармен мен обязательно жасаймын. Қазір енді кетті, бірақ бастапқы менің чувством. Балаға да сондай. Ондай гиперсезімтал балаларға оларды сипалап жасауға болмайды. Олардың сенің қасына жақындасаң, олар уже кірпі сияқты жиырылады. Бүйтіп бастайды. Кетші бар деген сияқты. Ал бірінші диагностикада ол бала не істейді? Құшақтап алады да барып специалист. Құшақтап алады или барып оны қолынан ұстағысы келеді да. Ал ол нормотипичный бала болса да, ол қолынан ұстатқысы келмейді, денесіне ұстат. Это нормально. Оны алыстан зерттеп, бақылап, қарап шығару керек. Оны жаймен келтіру керек. Оның да шкаласы бар да. Мысалы, жаңа гиперсезімтал, мысалы сіздің қызыңыздың жағдайында мен не істейтін едім, специалист есебінде. Ондай жағдайда мен оған бірінші жылы, салқын, өте ыстық деген нәрсемен жұмыс жасап үйрететін едім. Бірінші. Одан кейін әртүрлі материалдармен жұмыс жасап үйрететін едім. Кейбір балалар бар, бір ғана өзіне ұнайтын киімін шешпейді. Шешпейді, ананы деген прямо шешкісі келмейді, анау денесіне тұру керек та. А білесіздер ма, ол балаға денесіне тиген нәрсе тоже жаңа утюг басқамен сезімдер болуы мүмкін. Басқа материалдар солай әсер етеді балаға. Новый киім алса, кимейтін мысалы. Бізге ол нормально. Нормально бірдей материалдағы нәрсе ғой деп айтуы мүмкінбіз да. А бірақ ол балаға ол әсер етпейді. Сол үшін баланы былай дамыту керекпіз да, жаймен. Мысалы, носкиін шешіп тастайтын балалар постоянно салқынды іздеп жүреді. Мысалы, бізде оқушым бар, өзінің бір жері бар, отопление қойылмаған жер, сол жерге барып жатып алады. От этого он кайфует, так скажем. Неге? Өйткені балаға жетіспейді. Ол бала гипосезімтал. Ол салқын нәрсені іздеп жүреді. Сосын мен қолымды ұстайды, жоқ, ол болмайды, ананы ұстайды, болмайды, мынаны стаканды алып бетіне қойып, ол кәдімгі рахаттану мүмкін да. Өйткені гипосезімтал балаларға ол нәрсе жетпейді. Біздер ол сезімдерді бәріміз сезіне беретін болғасын, біз нормально, қолымыз тиіп деп жүре береміз да. Ал ол бала кейде барып ыстыға қолымды қойып тұруы мүмкін. Ондай балалар не істейді, гипосезімтал балалар? Сіздің қызыңыз гиперсезімтал, бірақ қалыпты жағдайда, бірақ түсінігі қалыптаспаған балалар не істейді? Ана процесс оған жетпегесін ол өзін тырнайды. Ол өзін тырнайды, өзін жарақаттайды. Мысалы, мүмкін мен атын айтпай қояйын, бірақ сол оқушының мамасы көріп отыруы мүмкін. Осындай да, ол таза аутистік спектр бұзылысы бар бала, яғни Сағынбай деп айтайын атын. Мүмкін мамасы көрсе не істеуі мүмкін енді. Яғни ол бала не істейді? Ол бала отырады да, жүгіріп барып жарға басын дөңк етіп соғады да. Сосын қайтып келіп отырады. Жерге соғады, басын қатты соғады. Неге соғады? Мамасы түсінбеуі мүмкін да, түсінбейді. Неге соғатыны деп? Өйткені ол балада таза тактильді бұзылыс, сенсорика қатты бұзылған. Яғни балаға сол чувство жетіспейді. Ана бала басын қатты жарға соққан кезде ми рахаттанады. Кішкене болсын оған ауыртпашылық сезімі жеткен кезде ми насыщается дейді ғой. Ми рахаттанады. О, рахат деп. И ол өзін тырнайды. Өйткені ол чувство жетіспей қиналады да бала. Сол үшін біз айтамыз, ерте жастан дамыта беріңдер балаларға, сигналдарды, жаңа нейрондық байланыстарды дамыта беріңдер, жасай беріңдер деген сияқты нәрселер бар. Ал кейбір балалар бар, тек қана жарыққа қарап отырады. Ана бір видео шықты, көрдіңіз, кукла сияқты бала жарыққа бүйтіп қарап тұрады. Всегда тек мынадай жарыққа бүйтіп қарап отырады. Мысалы мен ұзақ қарасам, мен көзім ауырып кетті. Ол ұзақ, ол 3 сағат қарап отыра береді. Неге ол қарап отырады? Өйткені балаға сол сезім жетіспейді. Анау миға барып, көзі ауырып, сосын мына жаққа барып сигнал барған кезде ол рахаттанады да бала. Былай айтқан кезде. Сол үшін де балаларға сенсориканы дамыту деген нәрсе бірінші орында тұрады. Өйткені ол нәрселерді орнын жаппай, базовый потребностьтерді келесі нәрсеге өтіп кетуі ол өте қиын. Сол үшін жаңағы сенсориканың 7 этапынан баланы өткізу керек. Тамақты да солай. Гиперсезімтал балалар, мысалы, морковь, сәбіз жемейтін балалар дейді. Сәбіз жемейтін балаларға біздер не істейтін болсақ, егер миллион блендерға араластырып бер, бір каплясын тамызып жібер, ол деген ана сүтпен или бір тамақпен араластырып жеп отырған кезде ол ойланады да, и сразу лақтырады. Иә. Мен бала шағымда да бар ол нәрсе. Сразу түкіреді. Кішкене бірдеңе қылып бергеннің өзінде алдында былай жасадым. Огурцымен
огурцымен не бар ғой, кабачок сырой түрінде огурцыға ұқсайды екен да дәмі. Екеуін теркадан өткіздім, түсі бірдей, бәрі бірдей да огурец екен, араластырдым да майдалап теркадан өткізіп, кабачок жесінші деп енді екі қызым ортасына қоям ғой. Сөйтсем пысық бүйтеді. Кішкентайы кабачокты алып жеді да, байқамай қалды, кабачокты алып жеді да, 4 енді толады. Мама дейді, мынау огурцыға дәмі ұқсамайды ғой дейді. Маған екеуінің дәмі ұқсады бір-біріне ше, күшті екен дедім да, салып бердім. Сөйтсем үлкені бүйтеді, ол огурцы емес қой, мынау огурцы деп арасындағы огурцы тапып мен таста деймін да, екеуі бірдей деп жіберіңдер деймін да. Так и жемеді соны ше, прям қатты сезіп қояды, кішкене қосып жіберсең де. Ол гиперсезімтал балалар, өте гиперсезімтал. Ол көп алдында ата-аналар жазып жатыр, ол неге зиян дейді, ол неге зиян деп сұрайды. Это же нормально. Мен мысалы айтады да, мен сонымен өмір бойы өмір сүріп келе жатырмын дейді да. Бұл мындай нәрсе да, біздер айтамыз ғой, перфекционизм. Ол ненормально ол нәрсе негізі. Перфекционизм ол жаман нәрсе. Неге? Өйткені адамның, мысалы сен оған күшті, қазір мен саған сізге ақпарат айтып жатырсам, или балаға ақпарат айтып жатырсам, оның бар ойымна гүлде да. Мына гүл неге бүйтіп тұр? Не істеп тұр вообще? Неге мынау дәл ортада тұрмай тұр? Неге деген сияқты да. Мысалы балада да тамақты ол рахаттанып жеудің орнына ол ондай да. Мынау неге мындай? Мынау неге мындай? Оның ойы шашырап жатады да. Мына зейіні тұрақсыз балаларда көптеген тактильді бұзылыстар, дәм сезу бұзылыстары, көріп қабылдау, естіп қабылдау бұзылыстары болады. Неге? Себебі балаға мұғалім сабақ айтып жатса, ол осылай отырады да, мұғалімге қарап отырады осылай. Бірақ оның бар ойы далада кетіп бара жатқан автобуста да. Ана жақта автобус кетіп бара жатыр, анау ол қайда кетіп бара жатыр, ол неге кетіп бара жатыр? Может это КамАЗ, может это этот деген сияқты болады да. Бұл балалар берілген ақпаратты қабылдай алмайды. Мысалы мен өзімде де айтсам болады екен ғой бұл жерде. Неге мен 3 жылдан бері шықпай жүрмін, потому что мен ойладым ғой, жоқ, мен полноценно біліп алайын, мен еще больше көріп алайын, мен көп патологиямен жұмыс жасап алайын, мен досконально көзім жеткізіп алайын деп 3 жыл уақытымды тере аламын мысалы да. Қазір адамдар қайтеді, оқиды да шауып барып сразу үйретеді ғой. Мен мысалы осыны оқыдым, 3 жыл мен уже әбден еще тихаря ешкімге жарияламай адам оқытып көрдім былайынан ше, оқытып, үйретіп, оқытқандарын сыртынан бақылап, қандай нәтижеге жетеді екен деп көріп, көзім жеткеннен кейін барып жайлап енді шығып жатырмын да. Вот жаңағыдай перфекционист болудың минусы да получается, сол нәрсенің минусы, гиперчувствительный болудың минусы ғой получается, ол нәрсе. Ол нәрсе, ол білінбейді. Ол адамның өміріне үлкен кедергілер алып келеді. Өте үлкен кедергілер алып келеді. Мысалы, кішкентай балалардың былай айтқан кезде өзіне сенімсіз болуы, қорқуы, кез келген заттан қорқып қалуы, кез келген затты ойлап тұруы деген сияқты. Жалпы СДВГ балалардың өмірі оңай емес қой. Ол отырғысы келеді. Бізде былай жасайды да, мысалы жаңадай проприцепциясы, вестибулярный аппараты бұзылған балаларды қалайсыз? Ол да сенсорика. Ол сенсорика бұзылған кезде, жаңағыдай гормондар дұрыс қызметін атқармаған кезде, ата-аналар ойлайды, оны спортқа беру керек дейді. Одан больше. Еще больше. Өйткені бірақ ол спортқа берілетін бала емес. Ол кәдімгі балаға асықпай, АФК-мен, мозжечковая стимуляциялар жасап, осындай сезімдерін дамытып, балансирге тұрғызып, денесін сезінуге, аяғын сезінуге үйрету керек процесста ол деген. Керісінше тыныштыққа, ол динамичностьті қабылдай алмайды бала. Менің ойымды полный өзгерттіңіз. Негізі мен жаңа 2 қызымды да осы жерге апарам деп бір жерде дайындап жатыр едім негізінде. Екеуін де сіздер сияқты центрге алып бару керек екен да, получается наоборот, иә. Негізі сосын жаңағы СДВГ балаларды бізде көбінесе спортқа беріп жібереді. Сосын білесіздер ме, олардың психикасы өзгереді. Олар өте ашуланшақ болады. Неге ашуланшақ болады? Өйткені ол ұйықтайын десе, ұйықтағанда миына тыныштық жоқ. Оны ұйқыдан тұрғызып алғанда миына тыныштық жоқ. Одан кейін тыныштық жоқ. Бала постоянно в напряжении, стресста жүреді. Адреналиновый неге жүреді дейсіз ғой. Ол постоянно былай жүреді, и ол фокусын бір жерге қоя алмайды. Ол өзіне тыныштық таба алмайды, агрессивный болады. Сосын Мне скучно деген балалар ше. Мне скучно дейтін балалар ше. Көп айтады ғой, мысалы, мам, мне скучно. Бәрі тұр, бірақ мне скучно деп ше. Енді оны біз СДВГ-ға жатқыза алмаймыз. Өйткені СДВГ балалар ол жыбырлақ балалардан жаңа айттым ғой, бөлек болады. Олар динамичный болады, олар бір орында тұра алмайды. Сосын ол балалар
терезеден секіріп кетуі мүмкін. Мысалы бізде көп случайлар болды, бала қатты активный болғандығынан мына нелерін жапқыш тартып қала береді и басына түсіп кетеді постоянно анау. Иә, ол баланы аяқ қолға ата-ана не істей алмайды. Ал оны сосын ол баланы алып байлап қойғысы келеді. Мен мысалы мына балаларын байлап қоятын ата-аналар бар, паровойға байлап қоятын деген сияқты. Мен ол ата-аналарды бір жағынан түсінемін. Олар өйткені біз оларды кінәлай алмаймыз, өйткені олар не істерін білмейді. Олар баласын бір жерін жарақаттап алады-ау деген мақсатта ғана білмегендіктен солай жасап отыр да. Ал біз оны қоғам алып табалаймыз да, сен не жануарды байлап отырсың ба не деген сияқты да. Керісінше ол ата-аналардың көзін ашу керек деп ойлаймын. Ал енді мне не хочу, мне скучно деген балалар, ол зейін деген үлкен нәрсе бар. Зейіннің тұрақсыздығы болуы мүмкін. Бір балалар былай айтқан кезде, бір мысалы мен оған мынаның ішіне қазір түрлі заттарды салуға үйретіп отырсам, ол мынадан уже оған қызық емес та. Ал ондай жағдайда ата-ана баламен жұмыс жасайтынды 7 күнге бөлу керек. Мысалы, бірінші күні баламен сурет салатын болса, екінші күні құммен ойнату керек. Үшінші күні оны далаға шығару, төртінші күні слаймдармен ойнату керек. Бесінші күні енді көп қой ойындар. Басқа ойындар. Бірақ біздің ата-аналардың да қателігі күніге бір нәрсе бере береді. Сосын олар ойлайды, сурет сал. Мә, карандаш ұста, сен салу керексің, жақ дейді, салу керексің, жақ дейді. Дұрыс айтасыз, иә. Андай ғой, сурет салуды мысалы біздер былай айтамыз, ладно, сурет салуды үйреткіңіз келсе, бірінші күні сіз суретті кисточкамен салуды үйретсеңіз, екінші күні аяқпен табанмен салдырып үйретіңіз. Мұрнымен салдырып үйретіңіз. Иә, мысалы да, көп қой. Мысалы алып айту мүмкін да, давай краскамен, просто так, давай бәрін мыжғылап сияқты. Это же классно. Мысалы, давай деп, давай дейді да бала, а не вот это вот просто, давай кисточкамен жоқ, давай кисточкамен дейді. Ол сондай нәрсе да, ол просто маған қызық емес деген бала, егер ол нормотипичный болса, ол ата-ана онымен мақтану керек та. Бала жаңа нәрсені қатты іздейді. Оған жаңа нейрондар керек та. Мысалы, сабақтан шыққаннан кейін баланы, ондай балаларды бір жолмен апармау керек та. Жаңа нейрондар қалыптастыру үшін оны былай айналдырып алып келу керек та. Жаңа жолмен алып келу керек. Сосын ол балаға күнде андай әртүрлі нәрселерді қалайды. Оны біз бұзылыс деп мен оны бұзылыс деп айтпаймын. Өйткені ол баладағы жаңа нейрондарды қалыптасуға ми сұрап жатыр да, маған жаңа нәрсе берші деп. Маған бір нәрсені пихать та бермеші деп. Жаңа нәрсені берші, пожалуйста деп. Мен бүгін не істесем, маған бисерді үйретші. А бисерді не обязательно тоқуға? Может, ол жабыстырғысы келетін шығар. Может, ол бисердан, мысалы, бар ғой, қазір құйып жасайтын, сондай жасағысы келетін шығар. Андай да, бізде балаға шаблонмен қарағымыз келеді. Өзіміздің немізбен қараймыз ғой енді. Өзіміздің сезім бөліктерімізбен біз не сезінеміз, соны көрсетуге, сөйткіміз келеді. Бірақ қазіргі заманның балалары, мен айтатын едім, бұл вообще жалпы бала келгелі мен Z поколение. Мен мысалы өте тынымсыз адаммын. Мен өте тынымсыз, мен өте динамичный адамда. Мен үйде отыра алмаймын. Маған жолдасым айтады, сен деген бір аяқ қолға тұрмайды. Мен идея сондаймын, давай мынаны істеу керек, новый проект, новый оқушы. Сосын мен оқушы қабылдағанда да сондаймын. Мен айтам да, там жаңағы ДЦП, тетрапараз, парипараз. Бізге келеді ғой, жатқан балалар. Мен маған берші деп. Андай, ауыр бұзылыс па, маған берші, давай маған берші деп. Неге? Өйткені мен өте тынымсызбын да. Бірақ мен балам өмірге келгелі мен өте көп нәрсені түсіндім да. Баламен өткізілетін алтын уақыт деген нәрсені түсіндім. Маған қазіргі таңда үлкен проектлер келсе, мен айтам да, ойланам да. Менде бұрын фильтр болмайтын, мен қазір фильтр болды да. Мен анаған барғанша, қазір мен 2 сағат уақытымды баламен качественно өткізейін. Өйткені мен түсіндім да, что бала менікі, менен басқа ешкімге керек емес. Менен басқа ешкімге керек емес. Егер ол жатса, маған сосын мен түсіндім, удобство деген нәрсе бар.
Маған удобно, что баламның соскамен ұйықтап жатырғаны. Иә, Мне иә. это удобно. Но мен түсініп тұрмын. Ол балаға Мен керек оны емес бірақ. қазір мен оған сосканы ұзақ уақыт ұйықтап қалғанда аузына жата беретін болса, миофункциональный нарушение болады деп айтамын да мен өзіме. Сосын мен андай нәрсе да, ой, қазір балам деген бұқ-бұқпай жата берсінші, сосын деген. Сосын қазір ұйықтады ғой, мысалы мен сөйтсем, Иә. қазір ұйықтады, блин, тұрғансың Это мне удобно. Иә. Бірақ ол, сосын мен айтамын да, қазір қайттан ұйықтату керек деп. Бірақ мен оны енді шошытып, ашуландырып емес, бірақ жаймен мен бәрібір оны көтенін ашып қойсам да, ауыстырып тастап, бірақ алып тастаймын. Но сол нәрсені мен түсіндім да, миым қатты қарсыласты. Өзімізге удобно болғаны үшін баланы құртып аламыз. Қатты маған қарсыласты да. Мысалы мен ойлаймын, мен нянчикаға беріп тастап жұмысын жасай аламын, это мне удобно. Өте удобно, мен андай ми қатты қарсыласады. Бірақ мен айтамын, жоқ, ол менің балам, маған ғана керек. Мен онымен как минимум 2 сағат качественный уақытымды өткізуім керек. Да, мне неудобно қазір баламды тұрғызып, мысалы, оны ішпен жатқызуға үйрету, былай, мысалы, көп балалар жата береді таңертең. Мысалы, мен айтам да, бүгін ол ішпен жатпай қалды деп ойлаймын. Қалайда жатқызуым керекпін деп. Но ол күшті да, күшті ойыншықтар сатып алып қойғам. Сосын қарап жатады, әңгіме айту маған неудобно, мысалы да. Мен айтам да, ана бір не бар ғой, Дора мама деп прикол айтады. Иә, бірақ баламен сөйлесіп не айтам деген нәрсе жоқ. Не айтам деген нәрсе, ол маған удобно да. Үндемей өзім шаруам жасап, музыка қосып қойып, телевизор қосып қойып жүре беру. Бала мені қатты зона комфортына шығарды. Өте қатты шығарды. Мен соған қатты таң қалдым да. Мына нәрсе ана ұйқымнан тұрғым келмей жатты, бірақ ойлаймын, ладно. Күшті жауапкершілікті өте күшті сезінген адамсыз негізі. Иә, сондай енді дұрыс. Менің опытым деп айтайыншы, былай айтқан кезде. Иә, супер. Біздің уақытымыз болып қалды. Жалпы сізге көп рахмет. Мен сіздің өзіңізден өте күшті ақпараттар алдым. Бессознательно жасаған нәрселерімді мен түсініп отырмын да. Қоғамның маркетингке, қоғамға мен қатты ермегеніме сіздің арқаңызда мен көп нәрсені естіп, жүрегім рахаттанып отыр ғой. Өйткені жаңа айтып отырсыз ғой, 6 айында отырмау, это нормально. 8 айында отырса, это нормально. Вообще күшті ақпарат болды да маған. Сосын онтогенез вообще маған өте күшті нәрсе берді. Жаңа сіз айтып жатыр. Сізге де рахмет, үлкен рахмет. Мен жаңағыдай қалай айтсам болады, көбінесе өзімнің қыздарымды ғана айтып отырмын ғой, сізге бүкіл нәрселерді сіз айтып отырған кезде бәрін түсініп отырмын да. Вообще классно, әр нәрсені шынымен де өзінің маманынан сұрау керек екенше. Мысалы, мен ойлаймын ғой, ладно, жаттығуларын жасап жатырмын да, как попало ше, жаттығуларын жасап жатырмын, мен оларға жасап жатырмын ғой, все, енді мен оларды ана жаққа бер жерге саламын деп, андай өзімнен былай сыр жеріп бите саламын деп ойлап жүргенмін да. А вот қазір сізбен подкасттың арқасында мен түсіндім, что оларды лучше ана жаққа жіберу керек, пока деген сияқты. Да, они нормальные балалар, но еще круче болу үшін, еще больше өздерін танып, уже өздерінің потенциалдарын кейін болашақта аша алу үшін олар қазір сол нәрсені сезіну керек та. Рахмет сізге де. Аллах разы болсын. Иә, рахмет. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Біздің парақшаларымызға тіркеліп қойсаңыздар болады. Қандай инсайт алдыңыздар, немесе келесіде бізге тағы қандай тақырыптар ашылса, қандай тақырыптар сіздерге қызық, соның барлығын жазыңыздар. Біздер ескереміз, қараймыз, кері байланыс береміз. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар.